қанша мал кетті? Біреуін өлтіріп кеткен ғой сол майданда. Сенің алдыңғы малың тіркелмеген екен деп арыз жаздырған ғой. Заң жағынан кішкене сауатымыз төмендеу болыпты. Заңның несі екенін білмейміз енді. Қаншама миллиондап қарызға кіргенше неге төлейсің? Аятжан мырза, сізді екі ай тегін үйретемін дейді. Заңгерлік көмек көрсетуге болады. Ішінен шешілмейтін зат болмайды. Екі мәселеңіз бұл жерде шешіліп жатыр. Кетсе де оқытуға дайынбыз ол. Сәл де болса көмегімізді көрсетейік деген ниетпен шақырдық. Әке шешем сауатсыз деген сөздің өзі ауыр ғой, сондықтан үш рет. Ең басты ниет қой, ниет. Бәрі ниет. Біз сізбен біргеміз, мен сенемін. Жалындап тұрсыз ғой. Ақсудың ұрысы неге тиылмайды? Бір мезет заңгерге хабарласып, қазір алаяқтар өте көп. Осындай іс қозғалмай отырып, бәрін шешуге болады жазып. Балам үшін мен келдім осы жерге. Туған туыс ешкім жоқ. Проблемасы бар адам кімге керек? Ешкім сыйдыртпады ма? Ешкімге қызық емес менің жағдайым. Анаңыз таяуда қайтты иә? Мен шаршадым шынымды айтсам. Әкеңіз сіздің бұл жағдайыңыздан хабардар емес пе? Беттеріне де айтқанмын кезінде. Далада қалатындай баламен. Бауыр деп есептемеймін. Балабақша меңгерушілер білмейді. Не істейсіз енді? Олардың салған ақшасы жетпейді ғой. Жұмыс істемейсіз қазір? Дәрші өлейін деп жатырмын. Жаным ашып кетті. Әйгерім ханым, түсінесіз ба? Оның барлығын өшіру керексіз. Қызым менің көргенімді көрмеу керек. Қолы жоқ, аяқ жоқ. Анам қайтыс болды. Қыздың әкесі қайда? Ішімде бала екі айлық болғанда тастап кеткен. Мен келінгім алсам дедім. Ұмыту үшін осы жаққа келдім. Қазақтың балашасы қорлық көрмеу керек қой. Ағамның істеген жексұрын қылығы. Бала балабақшадан шыққанша маған түрмеден звондайды. Жағдайым жоқ, тұратын жер жоқ деп. Оның не жасыратыны бар? Сіздерден көмек күтеміз деп. Мына жерімде тұрады мен. Неге жұмыс істемейді балаға? Айтар ауызға оңай ғой негізі. Бәрі хабарласып жатыр. Сен не сүмелексің ба? Қыз үшін жұмысқа тырысу керек қой. Сен бұндай емес едің ғой. Баласы бар жалғыз емес. Құтылу үшін қашып кеттің. Ешкім сізге бөлімі бере салмайды. Ұрысып қала береміз. Мен де мысалы түсінбей отырмын. Мазаламасын енді. Баланы ұра ма? Мен тудым ба? Мен өзім үшін. Біз жұмыс істегенге мәзбіз. Өзің қара, айналайын. Далада жүремін деп сіз. Көмек сұрадым, жоқ деді. Жоқ, негізі ол көмектесуге келген. Үкімет маған үй берсін. Алма піс, аузыма түс. Менде қазір жұмыссызмын. Жұмыс істемейтін адам шашлықпен бара ма? Далада жүр деді. Алға тырысу керек. Білесің ба қызың бар екенін? Неге жұмыс істемейсіз? Армысыздар, ұлттық арна көрермендері, сіздердің назарларыңызда Ниет әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі мен Әйгерім Сейфолла. Мен кеше бізге ниетке келген кейіпкеріміз Гүлжанат Махмұтпен әңгімемізді бастағалы отырмын. Гүлжанат, қал жағдайыңыз қалай? Шүкір Алла, жақсы. Иә, кеше әңгімеміз қызық жерінен аяқталып қалып еді. Иә. Содан кейін ұйқыңыз бұзылған жоқ па? Жақсы ұйықтадыңыз ба? 2 сағат ұйықтадым. Не болды? Уайымдадым, бүкіл ауыл шулап жатыр. Әкем ренжіп жатыр. Әкемнен кешірім сұраймын. Әке, кешір. Осылай болу керек болды. Неше жыл? Не дейді, неге шықтың дей ме? Иә, сондай шығар енді. Мені бүкіл ауылым, туысқандарым сонда тұрады. Мен бәрі түсінеді, жақсы көреді. Бұл тек бір Қазақстандағы басы соңы менде емес бұндай проблема. Бұндай толып жүр бұндай қыздар. Сондағы менталитет, ұят болады, түш, айтпаңдар. Оның түбіне неге әкеледі? Осындайға келеді, түсініспестік, көшеде қаңғу, неше түрлі баласын тастап кету. Сол үшін де шықтым. Кеше көбісі түсінбепті, Инстаграмды бір қарап шықтым. Қарайықшы, бізде әлеуметтік желіміздегі парақшамызға көп міне мынандай пікірлер қалдырды. Дұрыс айтады, хабарласқан ханым бәрі үй сұрай бермей әрекет жасасын да. Менің әкем күлден үй салған, шешем сол үйдің берекесін кіргізіп, жоқтан бар жасап отыр дейді. Бұл кеше бір көрерменіміз хабарласып айтып еді ғой. Неге бәрі үй сұрай береді деп. Өте көп пікірлер болды. Міне көрдіңіз ғой. Көп аузымызды аша бергеніміз болмас үкіметке дейді. Баланы туса да міндет етеді олар. Дұрыс емес. Өзіміз үйіміз болмаса да әр күнімізге, өзімізге байланысты деп отыр ғой енді бұл жерде. Көрдіңіз бе қандай пікірлер қалдырған? Жағымсызы да бар. Сіз оны оқып отырдыңыз, иә? Мен байқадым сізді. Қандай ол дұрыс түсінбей қалды, бұл дұрыс көрмеген шығар. Мен келдім да үй берсін маған деген жоқпын ғой. Мен мысалға туыстарым бар, бір көп болса бір 2 ай шығар, демеп жіберуге болады ғой. 100 000 теңге беріп мысалға мына тұратын жеріңе айлықтан айлыққа ілігіп кет дейтіндей. Білмейді емес, біледі ғой. Жарайды, бермей ақ қойсын. Сосын мен осы жобаға келдім. Маған үй берсін, тауып берсін деп атқаным жоқ мен. Ол айтқан менде ешкім әкеп бермейді ештеңе саған мә деп. Соны айтқым келетіні мен жұмысқа шығам уже келесі аптадан бастап.
Тауып қойдыңыз ба? Тауып қойдым. Қай жерге? Осы бағдарламаға келмей тұрып іздегенмін. Көп. Екі сменаға істесеңіз де болады, егер балаңыз болса деп. Өзіңіз қалаған жаңағы ұлттық компанияға ма, шетелдік әлде? Оған да шақырдым. Қандай қызметке шақырды? Сол білме қызметшісіне. Бізде жұмыспен қамту орталығынан келіп отыр. Маманымыз бар. Сізден сұрасам, иә? Айтыңызшы, Гүлжанат, білесіз бе, осындай орталық бар екен? Білем, білем. Өзіңіз хабарласып, жұмыс іздеп, өтініш қалдырған болды ма? Көп барғанмын, мен ешқандай нәтиже болған жоқ. Алтынай ханым, сіз не дейсіз? Бүгінгі күнде... Сіздерде база бар ғой, иә? Осыны тастаған, өтініш білдірген. Жұмыспен қамту орталығының өзінің жаңағы Еңбек кезет деген база несі бар, портал бар. Сол порталда бізде бос орында, жұмыстардың бос орындары көрсетілген. Тек қана бізге келу ғана емес, әр адам өзі жеке қарап, өзіне жұмыс таба алады. Себебі біздің Қазақстан бойынша, жалпы Нұрсұлтан қаласынан келіп отқаннан, Нұрсұлтан қаласы бойынша 26 мың мекеме сол порталға бекітілген. Өздерінің жаңағы электрондық қол заңды түрде тіркеліп, өздерінің жаңа бос орындарын көрсетеді. Қандай жұмыстар бар? Ішінде мысалы... Қай жалақыдан қай жалақ аралығында кімнің көбінесе қызметі? Негізі жұмыс беруші өзі заң бойынша бос орын босаған кезде 3 күннің ішінде жаңағы порталға беру міндетті. Соны егер жұмыс іздеуші өзін сол порталда тіркеп, резюмесін, жаңағы түйіндемесін тіркеп қойса, жұмыс беруші өзі іздеп тауып алады сол кісіні. Бере аласыздар иә жұмыс? Мысалы, іздеп барса, сұранса. Жарайды, қазір қайта ораламыз бұл тақырыпқа. Қазір, Гүлжанат, сіздің кеше біздің телефон үзіліп кетіпеді ғой. Қызыңыздың әкесімен байланысқа шыққымыз келіп отыр. Редактор бізге телефон берсе, орынбасар мырзамен сөйлессек. Байланысқа шықты ма? Орынбасар? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір, аман сау. Ниет бағдарламасынан кеше әңгімеміз үзіліп кетіп еді ғой. Орынбасар, мен сізге бір ғана сұрақ қойғым келеді. Екеулеріңіздің араларыңызда не болды, не қойды, ол көпшілікке қызық емес. Бір маңызды сұрақ бар. Сіздердің араларыңызда бала бар ғой. Кәмшат есімді тәп-тәтті қыз жүгіріп жүр. Ол қыздың өзіңіздің қызыңыз екен білесіз ғой, иә? Оның тошынасын білмеймін, негізі мен кеттім, жаңында бір жағдайларды естім, сонымен кеттім, үйленім керек болатын болған мен, содан кейін үйлендім бар, содан кейін біраз айдан кейін маған звондады, хабарласып, мен ек қабаттым, анау. Хабарла, енді біліп тұрсыз ғой, бірақ сол қызға өзіңіздің тегіңізді бересі бе жоқ па, сол бізді қазір? Жоқ, ол қалай болады, мен семьям бар ғой, мен үйленіп қойдым, менде бала шағам бар. Азырасайын барына жақтан. Неге өтірік айтып тұр, бұл мен қай жылы үйленді сонда сұраңызшы, қай кезде үйленді? Сіз қай кезде үйленді деп сұрап отыр? Так. Баладан кейін қой? Бір екі жарым жыл болып болды, мен қазір бір жарым жасар қызым бар. Енді қыз балаңызды, сіздің қызыңыз бола тұра, болса да, мойындамайсыз ба сонда? Оны білу керек қой, қалай мен. Енді білмейсіз бе, бар деп тұрғаннан кейін сараптама жасаңыз. Осында сенің қызың десе, жүрді бүйте банктап қарса, уақытта тұра келмейді. Демек сізде күмән бар, е? Онда неге сотқа келді? Құдай қаласа келіп, бір айдың ішінде қайта. Осында Астанаға жұмысқа тұрамды келіп жүрген мен негіз. Енді қараңыз, жарайды келесіз, содан кейін жаңағы сараптама бар, қазір біз... Сараптамаға барам, как положено шешем мен оған. Қыздың, егер сіздікі болса, тегіңізді бересіз ғой? Менікі болып жатса, анық менің бір ағам бар, соған несіне барып, сараптамды өтеміз, как положено. Рахмет, сау болыңыз, орынбасар. Біздің білгіміз келген осы еді. Гүлжанат, енді
екі сөйлеп тұр. Бір ай бұрын олай болмаған әңгіме. Мен қызымның сурет, менде бар жазылғаны, қызымның суретін жіберші, көмектескім келет. Содан кейін жоқ болып кетеді, екі-үш күннен кейін шығады. Менде ақша жоқ, бере алмай атырым деп. Негізі екі сөйлеме керек қой. Мен әдейі өшірген жоқпын. Төрт номерден жаздым. Номер ауыстыра береді. Менде ақмақ емеспін. Сот орындаушылар бәрі дайын отыр менде. Бүкіл жазған переписка, не сурет жібереді, қайда жүр, бәрі бар менде. Ақылмен жеңуге болмай ма? Немен? Ақылмен. Бұның барлығы енді өз екі сөйлеп тұр ғой. Менікі ма, менікі емес па деп. 2017 жылы біз бірге болдық, бірінғай бірге жүрдік. Мен үйленіп кеттім дейді. Үйленетін адам онда неге менің басымды қатырады? Менде ақмақ емес, ақыл есім бар адаммын ғой. Қараңызшы, жарайды. Сізге ол жігіттің тегін алу маңызды ма қызыңызға? Негізі алам деп жүредім. Бұл бергісі келмеудің амалын істеп, сотталғанмын, не істейсің оны? Ертең қызымның алдынан шығады ғой деді. Ол сөздерде жазылып тұр. Мен өшірген жоқпын. Енді осындай әңгімеден кейін осы ойыңызда қаласыз ба? Бергім келмейді, бірақ дәлелдеуге барам оның қыз екенін. Бірақ фамилиясын алмаймын. Неге? Енді бүкіл елдің алдында мен абыройым төгіп, күдік тудырып тұрым деп екі сөйлеген өтірік айтады сосын. Не үшін тастап кеткенінде айтқан жоқ ашып. Гүлжанат, кеше сіздің айтып отырған сөзіңізге мен де сұрадым, я шындықты айтып отырсыз ба деп. Иә, шындықты айтып отырмын. Көріп отырған ел, жалпы мынандай жағдайларды біздер қазақтар шығара бермейміз ғой. Бірақ студияға келіп, мен осындай далада қалдым дегеннен кейін, өзіңіз келіп әңгімеңізді айтқаннан кейін, біз мәжбүрміз иә осындай сұрақтар қоюға. Сіздің әпкеңізбен де байланысқан едік біз. Қазір хабарлассақ, ол кісі сіздің сөзіңізді растай ма, әлде өтірік деп жалған айтты деп айта ма? Туған сестрам. Ләззат есімді әпкеңіз бар екен. Жоқ, ол әпкем емес, ол біз бір ауылдан біз деп айтсам болады, бір районнан. Ол кісі бүкіл нәрсені біледі мен туралы. Қандай сұрақ қойсаңыз, бәріне жауап береді ол. Хабарлассаңыз, пожалуйста, хабарласыңыз. Жалпы бар шындықты айтуға әрқашанда дайынсыз, иә? Бірақ мен сіздің парақшаңызға кеше кіріп көрдім. Кіріп көрсем, бір қатты қиналып жүрген адамның бейнесін көрмейсің ол жерде. Әлде сіз ол бір жыл бұрынғы ғой. Ол бір жыл бұрынғы. Тойда жүрсіз, туған туыспен араласып, қыздарымызды шығарып салдық деп әдемі пост жазыпсыз, иә? Иә, ол бір жыл бұрын бұндай қиын жағдай болмай тұрып, ол ауылда болған. Содан кейін көңіл күйім жоқ, мен не салам пост? Мен көп кірмеймін. Тек өзіме керек кезде ғана кірем. Телефонда қарап отыра беретін менде уақыт та жоқ, былай айтсам. Енді мен Айгерім ханым, бірдеңені айта кетейінші. Мен үй сұрап келдім, мен далада қалдым деген жоқпын. Қаңғып жүрім дедім да, негізі. Қаңғып жүргенім рас, өтірік емес. 2012-ден бастап қаңғып жүрім. Неге баланы таптырады да, әйелге ысырып тайып тұрады еркектер? Неге жауап бермейді? Мысалға, мен ниет бағдарламасы үй тауып берсін деп қадалып, сондай мақсатта емеспін. Бұл сұрақтың ауқымы көп қой. Туысқаның, қыздың әкесі деген сияқты. Осы сұрақтың жауабын, нүктесін қояйын деп келдім былай қарап тұрған кезде. Басында қиын жағдай өтеп, бар жауапкершілік мен, кінәлі мен, ұятсыз мен болып шығам. Сонда мен қалай аспаннан осылай салбырап түсіп бәрінің мазасын алып отырам ба? Қайта рахмет айтсын маған туысқандарым. Есігін қағып, жаңағы мен нан сұрап, көз жасымды көлдетіп атқан жоқпын. Бармаймын да, алақан жайдырмасын да. Бір Алла бар, қос алақанымды жайғанда бос қайтарып атқан жоқ. Қаймана қазағым аман болсын. Сіз көптің алдына шыққаннан кейін сіз білу керексіз, иә? Иә. Бұл жерде көрермендер хабарласып жатыр. Өте көп болды кеше телефон қоңыраулар түскен. Сұрақтары бар, көбі түсінбей жатыр. Сіз айтып отырсыз ғой енді, қазір мен үй сұрап отырған жоқ, мана сұрап отырған жоқпын деп. Бәрінің айтатыны аяқ қолы бүтін. Бәріміз де қаңғып жүрміз. Кімнің баспанасы бар? Неге ол аяқ қолы бүтін қыз 31 жастағы ниеттің студиясына шығады да, мен қазір қаңғып далада қалдым деп айтады деп. Соны түсінбей жатыр көпшілік. Біз жауап беруге жоқ, енді дұрыс қой, баламен қалғанда көмектесуге болады ғой. Күйеуім жоқ екенін бізде барайық деп жазып жатыр жан жақтан. Енді дұрыстап көріп түсіну керек қой, кеше уақыт жетпей қалды. Неге әйел ғана жауапты баланың тәрбиесіне, оның бүкіл жауапкершілігіне? Неге әйел адам ғана жауапты? Неге күйеуім жоқ қой, күйеуге тимегенімді біледі қыздың әкесі, көмектесіп былай
мен былай ниетін білдіруге болады ғой, енді екі сөйлеп тұр студия дегеннен кейін, бүкіл алдын, елдің алдында өзін ақтап алу үшін. Оған дейін басқаша болған. Скрытый мен звондап, мені басқысы келген шығар. Бізде негізі әйел көбінесе жауапкершілік, неге өз жалғыз қалып қояды деп айтып отырсыз ғой, бірақ әйел деген білесіз ғой, мықты. Әйел қашанда ер азамат басын алып қашса да әйел баласын тастамаған және жауапкершіліктен қашпаған. Бізде жалғыз басты аналар қалып қойдық деп мынау мұңайып қатты қайғыға батпайды, көбі бала үшін жұмыс істейді, күреседі. Біздің міне сарапшыларымыздың ортасында да бар, иә, кәсіпкер әйел бар. Айтыңызшы, мысалы сіз бір емес, бүгінде екі жеке меншік бала бақшаңыз бар екен, сіз де жалғыз басты анасыз, иә? Сізге кім көмектесті аяққа тұруға? Балам үш жасқа келгенде, балам екеуміз жалғыз қалдық. Бірақ ойлайын, тағдырдың сыйы осы елордамыз Нұр Сұлтан қаласы өз есігін ашты. Жылаған жоқпын, мұңайған жоқпын, жас болдық. Екеуміз де кінәліміз, оны да қазір кінәламаймын ер азаматты. Сол бала үшін сіз айтып отқандай тіршілік жасап талпындым. Ұлыма күнде айтам, ұлым сен болмасаң, мүмкін мен қазір қыздармен пәтер жалдап бір үйде тұратын едім шығармын. Бірақ сен болған соң, сен балам сен үшін жұмыс деп ізденіп, ешқандай көкем де жоқ, ешқандай ағам жоқ, ешқандай ақшасы бар, бәрі ойлайды ғой, енді бізде жемқорлық бәрі жоқ, ол рас емес. Егер өзіңіз... Ең бірінші сіздің бастаған қадамыңыз қалай болды? Жемқорлық жоқ деп айтпай. Бүгінде екі балабақшаның иесі екенсіз. Қалай аяққа тұрдыңыз? Мен енді 13 жыл банк қызметкері болдым, бала 13 жыл, содан кейін өз арманымды орындау үшін елбасының әр жолдауын тыңдап, елбасы айтты ма, міне даму жол картасы бар, сіздерге несие беріледі 6%. Несие алдыңыз, иә? Иә, 6%-ден несие алып, бір емес, бүгінгі таңда Нұр Сұлтан қаласында екі жеке меншік балабақша, өзім ешкім сенетін адамым да жоқ, жалғыз өзім, жалғыз басты ұлымның ешкімнен кем болмасын деген реніш, өкпе қай уақытқа дейін созылды, болды ма жалпы? Бір жыл жыладым, иә, өйткені бала расында да толық семьяда, жанұяда өскені дұрыс, өйткені ер бала менде, оған әкенің, әкесінің ақылы жетпейді ер азаматқа. Бірақ енді ол тағдыр, сондықтан бір жыл жылап, одан кейін өз өзіме күшке, ол да екінші семья алды. Бүгінгі таңда оның үш баласы бар, менің ұлымды санамағанда. Қатысып тұрамыз, бала ортақ болғаннан кейін қатысамыз, сөйлесеміз, оның да елі де білді. Ең басы әкесімен араласып тұрасыз ғой, кезінде бізді тастап кеткен деп жолатпай есікті жауып қойған. Бір жыл ондай болды, мүмкін бір жылдай, одан кейін біз бәріне көндік. Демек ниет болса бәрін жасауға болады деп отырсыз ғой. Бүгінгідей кәсіпкер отыр арамызда, иә. Ардақ Әбілғазықызы, сіз де әңгімеге қосылсаңыз. Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгінгі енді кейіпкердің жағдайы, әрине барлық әрбір әйелдің басында қаншама деген проблемалар бар, бірақ дегенмен сізге кішкене енді ақыл деп айтуға келмес кеңес шығар, әйел қырық жанды деп айтпайды. Астанаға алғаш келгенімізде барлығымыз кішкентай ғана осындай 12 квадратты жерде тұрғанбыз, барлығы сразу болмайды. Сізге кішкене өз өзіңізді қолыңызға алып, сіздің мотивацияңыз сіздің қызыңыз ғой, сол үшін қызыңыз үшін барлығын жасаймын деген адамға барлық мүмкіндік бар. Күндіз де түнде де жұмыс жасауға болады. Сол үшін уақытыңызды босқа кетірмей, барлығын ақылмен, Алла барлығына өзі, қазір біз асыққанмен Алланың өзінің бір уақыты бар. Сол үшін уақытыңызды босқа өткізбеуге мен сізге кеңес берер едім. Кішкене әңгімеңізді енді түсініп отырмын, бірақ ашуға бой бермей, өзі ер азаматыңыз өзі түсінер, түсінсе де түсінбесе де енді. Біз, ол түсінбейді, өйткені мен неге жынданам, қызы қаңғып жүреді, ол сыраханада жүреді, аса көмек сұрасаң ақша жоқ. Қайтес? Осы мені әңгіме осы жерге алып келген. Просто сіздің мотивацияңыз, қызыңыз ғой, өзіне де айттым мен шығамын. Сіз оқысымен алыспауыңыз керек. Иә, алыспауыңыз керек. Оқысына жыл жауап қою керек те, сіз қазір өзіңіз аяққа тұрып, қызыңыз үшін, екеулеріңіз әдемі өмір сүрсеңіздер, ол азамат өмір сүріп кетуге сізге барлық мүмкіндік бар. Хабарласады, қарадан қарап отырыңыз. Қазір бізге хабарласқан телефон қоңырауы бар екен көрерменіміз. Алло, сәлеметсіз бе? Алло.
Сәлем, айтсыз ба, қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен Жерлан қаласынан хабарласып тұрым, сәлеметсіз ба, әйгерім. Есімін. Мына Гүлжанаттың кешеден бері передачаны көріп отырсыз, сіздерде бұл баланікі дұрыс емес. Бұлар осы Астанаға келеді, Астанаға келіп алады, сосын мен ана жерде тұрып отырмын, мен мына жерде тұрып отырмын дейді. Баяғыда совет соғыс уақытында да бәлен баланы асыраған тарихта да бар, өзі де біледі, оқыған шығармекеші тілімі бар екен. Өзінің елінде, өзінің жерінде адам деген өмір сүрмей ме екен? Не бар Астанада? Болашағын, болашағын көтеретін адам өз елінде де көтереді, өз жерінде де көтереді, өз жерінен де жұмыс табуға болады. Сіздердің осы бағдарламаларыңызға, хабарларыңызға ана жерге пирамидаға ақша салдым деп келеді, мына жерден үйім жоқ деп келеді, ондай деген болмайды ғой, болмайды. Бұларды үйтіп көбейте беруге де болмайды. Аяуға болады әрине, баласы бар, бірақ адам деген тірлік жасау керек. Өзі сайрап отыр, екі қолы екі аяғы бар екен, мүгедек емес. Сондықтан бір бала, ол бірнеше бала емес, айналайын қарағым Гүлжанат, ондай деген болмайды. Еліңе қайтып, өз жеріңе барып, өз үйіңді тауып, әкеңмен сүйіспайтын болсаң, елдің бәрі жаман емес. Әкеңе тіл табыс алмадың ба? Сол жерден үй алып, әпшекеде алып, балаңды өсіруің керек. Күйеу де жаман, жігіт те жаман, апам да жаман деп айта беруге болмайды. Сіздер әбден жаман үйренгенсіздер, қит етсе ниетке келесіздер, ниеттен көмек сұрайсыздар, ниеттен үй сұрайсыздар, ниеттен сәби сұрасыздар, ондай деген болмайды. Мен сіздің осы хабарламаңызға келіп отырғаныңызға риза емеспін. Елдің бәрі осындай. Рахмет апа, сізге хабарласып, пікіріңізбен бөліскені үшін үлкен алғысымды білдіремін. Әрине, бізге ниеттің әр көрерменнің пікірі маңызды. Біз санасуға міндеттіміз, өйткені біздің басты көретін көрерменіміз халық, иә? Гүлжанат, сіздің әпкеңіз бізбен байланыста. Ләззат Абылайқызы. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір Аллаға. Білесіз ғой, иә, біз ниет бағдарламасынан хабарласып тұрмыз сізге. Иә, иә, иә. Енді кеше Гүлжанат кеше бүгін бізге келіп, студияда өзінің өмірі жайында айтып жатыр. Көп көрермен түсінбейде жатыр. Сіз Гүлжанатты қаншалықты жақсы танисыз, жақын білесіз? Енді ол Гүлжанатты мен танитыным, менің қызыммен бірге жұмыс істеген. Сөйтіп дұрыс асып кеткенде айналып келгенде бір ауылдан болып шықтық. Еліп үйге сол танысып жүргенде үйге шақырады ғой, енді сол қызым бірге келіп сөйлескенде айналып келгенде мен оның мамасын таниды екенмін. Әлі жаңа мамасы сол бірінші күйеуге шығып сол кездегі кезін таныдым мамасын. Гүлжанат жайында бізге айтыңызшы, жалпы қандай адам, не жайында армандайды, қандай мақсаттары бар, әңгімесі мен сырымен бөлісе ме сіздермен? Әрине бөліседі, келеді. Вообще әлі балалы болмай тұрғанда сол кезде мен Гүлжанатты ертіп келгенде постоянно сол примерге көрсетеді, ол молодец, қыз лично қажетке жүреді, сондай жақсы, алдына мақсаттарын қойып осындай жетеді ол мақсаттарына, негізі құдай қаласа деп сөйтіп айтып жүреді оның қызыма. Әрине енді кімнің басына қандай жағдай келмейді, қазір баласымен жүрген соң қиналып кеткен шығар, оны да айтты, келіп үйге бірнеше рет қонып та кетті. Енді ол өйтіп не қылуға болмайды, ол қол жайып отыр я көмек сұрап. Әрине баламен отырғасын, қазір жұмысқа нақты шыға алмайды, қиын ғой. Бала деген бір жастан енді асып жатыр, оның да баласы тастайтын келі болу керек, бауырлары жақсы болу керек. Енді оған бауырларым көмектеспейді, ешкім жағдайымды білмейді, ол жағын білемін мен. Апасын да танимын, ана сүйіп жолымен кетіп сол қазір түрмеде отырған апасын да танимын. Жалпы Гүлжанат енді көп көрермен түсінбей жатыр, сондықтан екі жақты пікірді біз қашанда ұстауымыз керек. Гүлжанаттың жаңағы айтып жатырсыз ғой, иә, өмірге сондай ғашық, құштар, мақсаттары айқын қыз еді мен білген кезде деп айтып отырсыз. Қазір енді шынымен де далада жүр ме, шынымен де баласын ұзақ қиналып жүр ме деп сенбей де жатқан адамдар бар. Жоқ. Сену керек, мамасы қайтыс болды, папама бара алмаймын, постоянно конфликт болады деп келіп айтып кетті, қонып та кетті, айтты мен бүгін баратын жерім жоқ.
қонайын деп қона бер дедік. Әрине мен де енді бала шағалы семьямыз ғой, енді көп балалы анамын, өзім де қалай түсінбейсің, бірақ постоянно тұруға да өзі айтқан, менде бар мына жақта жалдап тұрған, маған енді өтірік айтқан шығар, жалдап тұрған пәтерім бар, барамын ғой ертең сол жаққа деді. Жұмыс істейді ме? Жаңа айтып отыр ғой, бізге арасында жұмысқа шығып тұрамын деп. Шынымен де жұмыс істей ме? Еңбекқор қыз ба? Иә, ол жұмыс істемей отырған қыз емес. Ол деген алдында сол баласы болмағанда постоянно жұмысқа тым жақсы көтеріліп, жақсы болып келе жатқанда сол мамасы ауырды, жаңағыдай жағдай болып қалды, әйтеуір жігітке сеніп, әйтеуір мен айтамын, оған одан да положительный не шығар, әйтеуір шүкір де бір өзің емессің, қазір қызым бар. Ол күйеуімді де айта берме, әйтеуір бір көмек сұрадым, берсе берді, бермесе қой дедім. Енді мына қызым жағдайын жаса дедім ғой, қайтесің ол. Рахмет сізге. Рахмет, түсінікті апа, сізге рахмет үлкен. Гүлжанат жайында ақпаратыңызбен бөліскеніңіз үшін сау болыңыз. Аха, жақсы болыңдар. Я міне. Мына Гүлжанатқа мен айтарым бір еді. Айналайын Гүлжанат, бір қызбен осы жерге келіп отырсың. Байқап отырмын, кешеден бері әңгімеңді естіп отырмын мен сенің. Ал енді бәрі жаман, әкең де жаман, ағаң да жаман, бай да жаман. Бәрі жаман ба? Сонда өзің жақсысың ба? Жоқ, мен апа бір жаман деген жоқпын. Ал бір баламын тепсең темір үзесін, қол аяғың балғадай. Ал енді мен күйеуім ерте өлді, жеті баламен қалдым. Бір адамға алақан жайып көрген жоқпын, өкіметке де алақан жайған жоқпын, неге де алақан жайған жоқпын, ағайыныма да. Ал енді құдай жеткізді, жеттік Астанадан, бірақ шықтық. Ал еңбек етпейсіңдер ме? Еңбек етсең, сен істесең істейсің ғой. Осы жерге келіп бере алмайсыңдар. Қой жоғалғанда келеді, сиыр жоғалғанда келеді, бір баласы бар деген. Алты балаға үй бермей ақпын, он балаға үй бермей ақпын, саған үй берем ме? Не бетіңнен кім осы? Жоқ, баланы қаяққа тастаймын. Жарай, жұмыс істейтін болсам, баланы қайда тастаймын? Сонда сен жақсысың ба? Құдай бала, жеті баланы жеткіздік, жеттік. Міне, өзіміздің еңбегімізбен жеттік. Апа, қазір кешіріп қойыңыз, қазір бәрі қымбат. Баланы қаяққа тастаймын, жалғыз өзім бір тыныш жоқ. Дұрыс па? Мен үй бер деп жатқан жоқ, бірінші сіз түсініп алыңыз. Олай айқайламаңыз. Сөзіңмен бұзылды, сен салыстырма. Қазір істесең істейсің. Мен істеп жатқан жоқ емеспін, қой айналайын, істе. Менің жағдайым, жұмысты. Апа, рахмет, рахмет. Жұмысым жоқ емес, жұмысым бар. Мен таңғалам, кешеден бері зарыңды айтасың, зарыңды айтпа. Рахмет, апа, пікіріңізге. Енді бұл жерде жұмыспен қамту орталығынан келіп отырған. Сіз мысалы қазір Гүлжанатқа қандай жұмыс ұсына аласыз, Алтынай ханым? Гүлжанаттың баласы балабақшаға орналастырылды өзінің күшімен. Енді сіздер қандай көмек көрсете аласыздар? Мысалы мүмкін сіз ұсынатын жұмыстың жалақысы көп шығар. Оның жұмыс кестесі тиімді шығар кімге, Гүлжанатқа? Өйткені төртке дейін ғана ғой, иә, бала бақшада. Беске дейін, беске дейін, алтыға дейін алып үлгеру керек. Соған дейін алып үлгеру керек қой. Бізде жұмыспен қамту орталығында Гүлжанат ханым келіп тіркелу керек. Жұмыссыздыққа келіп тіркеледі. Тіркелгендіктен сосын өзінің мамандығы бойынша біз жұмыс іздейміз. Өз айтады жаңағы қандай жалақы керек екенін, өзіне лайықты жалақысын айтады. Соған байланысты біз жұмыс берушіден жұмыс іздейміз, жаңағы еңбек кезеттен де. Бірінші тіркелген кезде, бірінші күні келіп тіркелген кезде біз заң бойынша 10 күннің ішінде жұмыс іздеуші ретінде тіркеледі. 10 күннің аралығында біз бұл кісі 3 күн сайын келіп бізге жаңағы жолдамалар береміз жұмыс туралы. Мына жерде жұмыс бос орын бар деп. Айтып өтейінші, әйгерім ханым, мен бұл жерге жұмыс іздеп келген жоқпын, кеше мен айтып өттім ғой. Мен қызым 3 жасқа келгенше декреттік демалыстамын. Мен жұмыс орныма барып өтініш жаздым. Олар айтты, сен 3 жасқа дейін жаздың, орныңа көп балалы ана кредиті бар біреуді алдық біз. Ол қалай болады екен? Жауабын біз берсек қалай болады деп. Мен енді олар жоқ дей ма, я дей ма, оған дейін отырмаймын. Әрекет жасап жатырмын ғой, жұмыс жасап жатырмын. Маған жұмыс керек емес, менің жұмысым бар. Жоқ, Гүлжанат, бұның барлығын бәріміз түсініп тұрғанымыз, жұмыс істеген адамға тұратын жерде табылады, тамақта табылады. Сосын бір айлық болмаса, мен жәрдемақымды алмасам қай жер алады мені? Баламен тем более алмайды. Қазір мен 10 бала өсіріп, мына заманда қымбаттап жатыр бәрі. Мына заманда 7 бала, 8 бала өсіріп отқандар туралы айтпай-ақ қояйын. Бір екі баланың асырауы өзі жауапкершілігі өте қиын.
мені қолдайтын аналар бар деп ойлаймын. Бүкіл жерге мен барып жүрмін, көріп жүрмін. Бәрі бер-бер деп барады, мен бер-бер деп бармайды екенмін. Мен жұмыс істемейді емеспін. Істеймін, шығамын. Екі жай маған тұратын жер керек деп. Ол тұратын жерде ешкім бере алмай отыр ғой. Көрдіңіз бе? Сізге бірақ жұмыс ұсынып отыр. Сол жұмысты істеп, мен шығам, жұмысым бар өзімнің. Жұмысым бар өзімнің. Сол жұмысқа барып келіп жүрген кезде тұратын жер керек қой. Бала мен жуынатын жері болса, кеше көрдіңіз ғой тұрып атқан жерімізді. Қызым ауырып қалды, жылы жер. Мен сондай сұрадым, болды. Гүлжанат ханым, кешіресіз. Бізде жұмыс берушілер бар, общежитиеде береді. Жұмыс, егер сіз сол жерде жұмыс жасайым дейтін болсаңыз, жатақхана береді. Балаңызды жаңағы бала бақшаға орналастырдым деп отырсыз. Егер енді жұмыс жасайым дейтін болсаңыз, түнгі смена бар, күндізгі смена бар. Әртүрлі жағдайлар бар. Сіздің жағдайыңызға байланысты, жалпы негізгі өзіңіз ниеттеніп жұмыс жасаймын, мен осы құр алақансыз отырмаймын деген сияқты ниет білдірсеңіз жұмыс жасауға, біз сізге әрдайым дайынбыз жұмыс табуға. Жұмыс жаса, жұмыс ол болмаған жаса. Кезде, мысалы, егер сіз мамандығыңыз өзіңізге ұнамаса, не тақырып жабасам, Гүлжанат ханым, мамандығыңыз өзіңізге ұнамаса, мен сізге айтып кетейін, бізде қандай көмек көрсетеді. Ол мамандық бойынша, Қазақстан бойынша жоқ, мен сізге айтайын. Жарайды, ұнамаса, бізде жаңағы қысқа оқыту мерзімі бар. Жатақхана мен қамтамасыз ететін жұмыс орындары бар ма сіздерде? Бар, тұратын жер бар, бар. Рахмет сізге үлкен. Гүлжанат, көрдіңіз ғой, жатақханада бар екен тұратын жер. Хабарласасыз, иә? Осы қазірменді көреме, қаз сіздер назарларыңызда жарнама. Жарнамадан соң біз әңгімемізді жалғастырамыз. Сіздер ұлттық арнаның эфирінде ниет бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Жаңа біздің алғашқы кейіпкеріміз Гүлжанатпен болған әңгімеден ұққаным, Гүлжанатқа бізге келіп отырған сарапшылар жұмыс ұсынды, жатақханасы да бар екен. Сондықтан біздің кейіпкеріміз өз нәтижесін шығарады деген үміттемін. Ең бастысы, бізге хабарласатын көрермендердің басым бөлігі, яғни 1000-2000-ға тарта көрерменнен түсетін өтініш үй сұрайды. Және ақша сұрайды. Я болмаса несиелерін жауап беруді өтінеді, я болмаса уақытша қарыз сұрайды. Сондықтан біз әрине ол кісілердің барлығын ниеттің студиясына шығарып, шақырып әңгімелесе алмаймыз. Десек те осы масылдықтан арылуға шақырар еді мен көрермендерді. Барлығымыз өзіміздің ниетімізге байланысты, ниеттеніп жұмыс жасасақ өмір керемет болады. Ал біздің келесі қонағымыз шынымен де соны дәлелдейтін кейіпкер Анар Сатыбалдинова. 59 жастасыз, иә сіз? Әлде жасыңызды айтпаймын ба? Қандай керемет жас, бірақ жас анасыз. Себебі сіздің кенжеңіз қазір 8 жаста екен. Ораз, қалың қалай сенің? Жақсы ма? Біздің Анар апамыз өзі 4 баласы өмірге әкелген, және 8 баланы бауырына басқан. Сондай ардақты ана. Көптеген біздің көрермендерге, өмірден түңіліп жүрген жандарға бір жарық сыйласыншы деп сізді шақырып отырмыз студияға. Рахмет, шақырғандарыңызға. Әдемі керемет әңгімелеріңізбен бөліссеңіз, оқиғаңызды айтсаңыз, неге 4 балаңыз бола тұра 8 бірдей баланы бауырыңызға бастыңыз? Менің енді рахмет осы студияға сіздерге шақырғаныңызға, сізге көптен көп рахмет, әйгерім. Менің ұжымыма рахмет. Сіздің ұжымыңызға рахмет, көптен көп рахмет. Мына студиядағы апалар отыр, әпкелер отыр, сіңілерім отыр, солар бәріне сіздерге рахмет. Енді менің бір Алла шығар мені қолдап жүрген. Менің өзімнің 4 балам Аллаға шүкір қанаттарын қағып үйден бәрі кетті, бәрі бір-бір үйір келі. Үлкен ұлымды үлкен отбасы, азаматым деген 5 баласы бар. Астанада тұратын Дәмет деген қызым бар, ода 2 баласы бар. Боровойда тұратын ұлым бар, ода 3 баласы бар. Кіші Алмаз деген кіші балам осында тұрады Астанада, Нұрсұлтанда. 2 кішкентайы бар, Аллаға шүкір, бәрі ержетті. Содан кейін бір жағдай болды ауылдың ішінде. Ол жағдай болғасын бір әйел, енді жолдасы екеуі, жолдасы қайтып кетті. Соның соң балалар 5 қалды. Сол 5 баланы кішкене ол кісі
жаман жолға кіріп кетті енді. Оны да жамандауға болмайды енді. Бұл солай шығар жағдай, өмір солай шығар ол баланы. Оны да кінәлімеймін, сон балаларды, бұларды детдомға кетеміз деді. Детдомға кетеміз дегесін, осы біздің мектебімізде Сәулеменна дейтін зауыч болды. Сол кісі маған ақырын айтты. Сіздің үйде ешкім жоқ. Үйіңіз үлкен. Бір қат кішкене болса да сізге серік болады, алыңызшы деп, шайға хотя бы деп. Сосын мамасы дүзелер, сосын өзіне береміз деді. Осылай решет етті. Бес баланы, иә. Сосын жүрдім, өзім как раз денсаулығым жоқ та, не болса да жарайды. Көрейін дедім енді. Жолдасыңыз не деді? Жолдасым ол мен айтқанымды бәрін істейді. Қандай күшті? Ол кісі. Иә. Содан кейін ол кісінен Фоксден әкелдік, арай онда 4-ші ғана оқиды менің қызым. Қазір міне Құдайға шүкір, тәуба, кішкентайы бар. Содан кейін бұларды алдым, бұларды алғаннан кейін мен тағы бір жағдай болды ол кісі, тағы аяғы ауыр болып қалды ол кісі. Сосын енді атын атамай ақ қойын, 2 айлығында тағы бір баланы алдым. Сізге өз әкеп берді ма? Жоқ. Анау үлкен Айнагүл деген қыз. Медпунктқа студент қой, медпунктқа барып справка алам деп келген. Сосын ауылда тұрады ғой мамасы. Сон барғанда мамасы 2 айлық баланы беріпті. Ол қыздар білуші ме еді анасын араласып? Біледі, ауылда тұрады ғой енді. Сон ол баланы алғасын үйге келіпті. Мама орысша сөйлейді ол бала. Мама вечерім придется, берет, ана в Щучинск поехала работу искать деді. Сосын мен айттым, Айка ол келмейді. Неге келдің дедім, келмейді дедім. Сосын придет, бала ғой, все равно защищать етеді ғой, бала ғой, оны кінәлі оғыда болмайды. Содан мен алдық, оны кешке дейін жүрдік, оған қарап, қызық бізге енді, өзіміз, балаларымыз өсіп кетті, ауылдан кейін мынадай шақалақ бала келгенде. Неше айлық, 2 айлық па? Сосын барып оны қызық көрдік, сосын барып кешке уже күн батты, аптека жабық, как раз сүт жоқ, сиыр суалды. Ол кезде сүт деген әлгі дүкенді мынадайды білмейміз, баяғыда бір мал іш болатын. Оны да білмеймін мен енді, оны беріп көргем жоқ, мен ылғи балаларды емізгем, а мынадай балаларды сүтпен беріп көргем жоқ. Содан жолдасым айтты, неде гаражда бір бутылка бар, бутылка бар, соска тауып алайық деді. Сол сосканы тауып алдық, бутылкаға көршінің үйінен бір сүт әкелдік, үйдің сиырдың сүтін. Соны сосын қайнаттық, сосын бір балаға бердік, сол баланы жеткіздік. Сөйтіп сол бойы келмеді анасы, иә? Сіздерде қалды. Қазір күнге шейін жоқ. Бір хабарласып па? Жоқ. Балалар іздей ме, біле ме? Балалар үлкендері біледі ғой. Үлкендері біледі ғой, оның көзі. Мына бір мен Дилназ 2.5-да болды. Ол совсем білмейді. Білетін мұшты ойында бар шығар. Но мен бірақ мамасын да жамандамаймын. Әкесі өте жақсы адам болған. Әкесін білеміз, өте жақсы адам болды. Например, Дилназға кейде отырғанда мақтайым папасын. Қайсы Дилназ? Міне мына бала. Мамасы, папасын мақтайым. Бәрі ашық, сондай балалар. Бағана маған көмектесіп жатыр. Әпке сіздің замолыңызды жабылмапты деп. Сондай байқампаз, сондай әдемі қазақша сөйлеп тақылдап тұрған балалар. Содан сол балаларды содан кейін жеткіздім. Құдайға шүкір. Қалай жеткіздіңіз? Неге? Сіз жұмыс жасадыңыз ба? Жоқ, мен пенсияға шықтым ғой. Мен декретке мына кісімен шықтым. Оразбен? Декретте болдым. Декретке шықтым, шол декретте отырдым бұл баламен. Күні бүгінге дейін сіздің қасыңызда жатады дейді? Иә. Енді қашан айырыласың десем, енді айырылу керек қой енді. Папасының жанында жатады, айтады, 16-ға келейін, сосын бірақ кетем дейді. Ораз ұят қой. Кеткісі келмейді. Сабақтарын қалай оқиды балапанда? Жақсы. Ну енді орташа Ораз жақсы оқиды. Ораздың карточкасы неде тұр? Стендте. Ауылдың мақтанышы. Аха. Жақсы, балалар жаман емес. Өзім жаман болсам, балалар да жаман болады. Мен оң досым, балалар да оң болады. Әрине. Сіздердің ауылдарыңызда сіз ғана ма, әлде ондай отбасылар көп пе? Жоқ, мен ғана. Бала асырап алған. Біздің районда өзі, шын айтайын, сіздер бірінші шақырып отырсыздар мені. Осындай неге? Айтпаса, газет та жоқ, не де жоқ. Ауыз біршілігі бір, жолдасын сіздің айтқаныңыздан шықпайтын болса. Содан бұны Макинка бізден бұлай қарағанда, машинамен апарғанда бізден санағанда үйден садикқа 10 километр.
Дильназды бірінші апардық біз балдырғанға макинкаға. Онда директор Райхан Зинолын өте керемет кісі. Сразу біздің немізді түсінді да, ол кісі без проблем Дильназды садикке алды. Дильназ сонда барды садикке, сосын оразды. Әкесі өзі таңертең киіндіреді, апарат, әкеледі. Міне бүгінгі дейін школға киіндіреді, апарат алып келеді. Ана қыздарды нетпейді, мынаны жай өліп кете жаздайды. Енді қараңызшы, сіз 6 баланы бір отбасынан алып отырсыз, 2 баланы детский домнан алдым. Балалар үйінен алдыңыз. Қай жақтан? Шучинский. Неге, мысалы, 6 баланы да өзіңіз баланы аяққа тұрғызу? Өзімнің шешем Ленинградская блокадница Ленинграда. Мамам ылғи айтатын. Доча, я орысша сөйлейтін ол кісі. Олар өзінің фамилиясы да Казакова Анна Владимировна. Ол сонда айтатын, доча, я не смогла, ты сможешь, деп айтатын. Сосын айтатын, кетші бар, өз балаларым да бар, сенің балаларың керек еді, детдомның, деп сөйтіп айтатын. Соны өмір олай айтпау керек екен, ең бірінші Алла деп сөйлеу керек екен. Сосын бір күні өзі бір ауырдым, ауырғасын өзі, науға кеттім. Мыналарым бар, мыналарым жоқ. Содан бір тылсын, ба білмеймін, Шучаға шығып кеттім. Парайыншы осы қай жерде екен деп. Сосын бардым, сосын вокзалдың жанында жүрдім. Бір сарғыз дедім, шын айтайын. Бір сарғыз дедім. Немене екен білмеймін, әлгі сарғыз ойымда болды, бір сарғыз дедім. Сосын қасында бір здание тұр, соған бардым, сосын айтты, жоқ, бізде емес, мына жерде соседний неде бар. Балалар үйі бар. Сонда барып едім, сразу анау директор маған қарады да айтты. Қазақ балалары жоқ деді, бірақ бір баланы көрсетейін сізге деді. Сіз есе қаласаңыз, орыстың екі баласы бар деді. Бір отбасынан? Сосын әгілерді алып көрді, мына екі қызды алып көрді. Мына екі сары қызды алыпсыз ғой? Иә. Мына Танечка мен Наташенька. Сол екеу алдымнан шықты, отыр күлімсіріп. Сосын айтты, бүгін алып кетесіз ба? Иго деді, адаптацияға деді. Алып кетсем, алып кетейін деп, сол күні сразу алдында кеттім. Бірден олар да сізге? Иә, олар да бірде берді. Сосын алып кеттім мен, алып кеткеннен кейін бір 10 күн жүрді. 10 күнде бұл балалар бізге үйреніп алды. Үйде қой бар, қаз бар, жүгіреді, әлгілерді қуады, ойнайды. Енді бала ғой, орманға барады, біздің үйдің маңай бәрі орман. Сосын барып, енді ана кісілер келді, алып кету керек қой оларға. Мыналар жылайды. Содан аналар болмай алып кетті, енді документ істеңіз сіз, документсіз болмайды деп. Құжаттарды бәрін істеу керек деп. Аттарыңыз қатырыңыздер ме? Жоқ, өздерінің аттарында. Содан бұларды неткеннен кейін жолда кетіп бара жатып дейді, анау воспитатель күлет, это наши бараны деп айтады. Сөйтіп қанша уақыттан кейін қайтып келді қыздар? Содан кейін мүлдем сразу істеп алдым документті. 10 күн ішінде бүкіл райыны бәрі алдыма шықты бәрі. Рахмет, біздің райынылар өте мықты. Сонда деймін, сізді көрші қолаң бар, туған туыс достар бар, қалай қабылдады? Енді не деді? Ауылдың ішінде неше түрлілер болды енді. Біреу аферистка деді. Біреу көмек алу үшін деді. Біреу показуха деді. Даже мектепте де болды, сондай разговор болды. Неше түрлі болды. Мен ешкімге қараған жоқпын. Бір құдай көріп тұр мен дедім. Бір құдай көріп тұр. Құрбыларым бар, подружкаларым бар. Олар мені қолдады. Подружкам ауылда жақын ауыл бар. Шиел деген. Со жерден ылғына күйеуі барады, 10 литр сүт алып келеді. Міне оның да жақсылығын айту керек. Со кісі ылғы. Ол білмейді немене алып келіп жатқанын. Әйтеуір әкеледі біз неге. Ол сүт жетеді, бәрімізге жетеді, балаға да жетеді, өзімізге де жетеді. Содан өз сиыр да туды. Сонымен бәрі өсті, міне құдайға шүкір, қазір өзіміздің балаларымыз. Сіздің балаларыңыз. Менің балаларым бірден бауыр деп өздері қазір бауыр сияқты. Мынамен Медет аға мынамен ойнайды. Алсат, жылсат, балалар бәрі балажан біздің балалар. Тату-тату бір-бірімен аралас, құралас. Араласып, солардың үйіне баратын міне бүгін. Қандай күшті, иә, керемет. Осы жерде жақсылап бір қошемет көрсетейік. Көпке өнеге болатын отбасы, отбасының ұйытқысысыз ғой. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қазір бөлісесіздер өнерлеріңізбен. Бізге хабарласқан көрерменмен тілдессек. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло. Иә, айта ғойыңыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Мен Анар апаның ісіне өте таң қалып тұрмын. Ол кісінің аузын ашқанда жүрегі көрінеді деп айтады ғой адамдар. Көрініп тұр ол апаның жүрегі кең, өте таза, сондай адам екен. Тек балдарыңыз аман болып, осы тек қызығын көріп, орталарында ақылшы болып жүре беріңіз.
сіздің жап-жас қыздарды көріп есім кетіп тұр. Өзім де жалғыз басты анамын. Жылдасым қол көтергеннен бастап эпилепсия ауруына тап келдім. Қызым сол стресстан ба, врожденный порог сердца болды. Бірақ осы шыны керек, қызым дүние келгеннен бастап, роддомнан бастап өзім емдей кетіп келемін бірінші күннен. Өзім есепші болып, жаңа интернет арқылы жұмыс жасаймын. Ең бастысы денсаулық болса, ниет болса. Не жігерлендіреді сізді? Сізде тұңғиыққа батып кетуіңізге болушы еді ғой. Не жігерлендіреді сізді? Кім жігерлендіреді? Мені осы өмір, қазір елімізде адамда желание болса, целеустремленность болса, барлық жағдай жасалған деп ойлаймын. Мені мына қазір қызым мен қатымды алдымда күліп ойнап отыр. Соның өзі маған алға қарай ұмтылуға желание береді жаңағыдай. Сондықтан ажас қыздарға айтатыным, деніміз сау болсын, ең бастысы деніміз сау болсын, ниетіміз болса, барлық мүмкіншілік бар. Үйден отырып табыс табуға болады. Үйден тамақ пісіруге болады, іс тігуге болады. Қазір мына заманына сай наращивание ресниц бар, ногтей бар. Солардың барлығын үйден отырып, или жаңағы няня болуға да болады. Аман болыңыз. Шынымен де техниканың дамыған заманында бүгінгідей көп мүмкіндіктер бар кезде барынша тырысып қалу керек. Рахмет сізге үлкен хабарласқаныңыз үшін. Балапаныңыз аман болсын. Көрдіңіз ғой міне, иә? Сіздің қыздарыңызды неге баулып жатырсыз? Не келеді қолдарынан? Бәрі де келеді. Бұлар билейді де, бірге билейміз, бірге өлең айтамыз, бірге жылаймыз, бірге домалаймыз. Ауырады бұлар, кейде бұлайды енді. Гриппен ауырады, түнде температура кетеді. Сонда әлгі қойныма қысам бір рет Наташа қатты ауырып түнде. Сосын енді барып қасына барып жаттым, құным ау сол. Не ойлап отыр екенсің, бәрібір де мынадай жұдырықтай жүрегің бар ғой, соның ішінде бәрі бар ғой, мұң бар ғой деп әлгіні қысып, жүрегіме қысып, былай көзімнен жас ағып отыр. Сонда түнде ана қыз сөйтсем, Наташа біліп жатыр екен менің жылағанымды. Содан айтады, мама, түнде сен менің қасымда жатып неге жыладың дейді. Сосын мен айттым, өй, сенің температурың ыстық болды, содан ыстықтан. Айыншы неге айтпадың, мен әрі қарай жатар едім, сені ыстық болса деп. Сосын мен айттым, жоқ, ештеңе етпейді. Сонда ойлаймын, мынадай ғана жүрек бар, мынадай ғана жүрек бар. Сонда ойлайтын шығар бұларды, біздің мамамыз қайда? Сіз барсыз ғой. Мен бармын ғой. Мен жүз жерде анасы болайын, жүз жерде жақсылық болайын, жүз жерде бұлардың табанына кіріскенше одан менің маңдайыма кірсін. Ешкімге де бұл, мен осы дүниеде міне жүрмін ғой, осы дүниеде біреуіні ұрғызбаймын да ұрысқызбаймын да. Мен жылатпаңызшы, мен сіз бізге жақсы көтеріңкі көңіл күй сыйласын деп. Бірақ сонда да ойлайтын шығар бұлар, мама, все равно мама керек қой, қандай болса да. Әрине, бірақ дегенмен де ананың орнын басып отырсыз, балаларды ештеңеден жоқ қылдырып отырған жоқсыз, бәрін беріп отырсыз ғой, қолыңызда барын бөлісіп. Қыздар, әңгімеге сендер де қосылып отырсаңдар. Арайлым, айтшы, сендерге бұл кісі ұрса ма, ұрыспай ма, қалай жалпы тәрбиесінде қаталдық бар ма, қалай жақсы көресіндер аналарыңды? Айта ғой. Ұрыспайды, жақсы кісі. Кішкентай кезімізден тәрбиелеп келе жатыр. Көп рахмет айтамыз. Микрофонды өзіңде ұстап, иә, айта ғой. Өзің арманың бар шығар, иә? Мен армандайсың. Арманым бар, иә. Оқуымды қайтадан жалғастырып бітірсем деп. Қыздар, сөйлей қойыңдар сен. Наташа, сен не айтасың? Наташаға бере қойыңызшы. А, сен айтасың, байта қой. Не айтасың? Сен не армандайсың? Кім болғың келеді? Мен өскенде ағам сияқты МЧС қатысқым келеді. Қайда? МЧС-қа. Ағамасыз. А, сіздің бір ұлыңыз, иә? Сонда не істейсің ал? Адамдарды құтқарасың ба? Иә. Қандай күшті арман, иә? Екінші арманым бар. Ол өзіме мотоцикл алуға. Ана да неде адасып кеткен болатын арманда. Кім адасып жүр? Мама. Қайдан?
қай жақта адасып кеттіңіз сіз? Орман. Орманда не істеп жүрсіз? Жазды күні ол не жидек не сана құлақ теріп жүргенде өзім не құрбыларыммен адасып кеткен болатын. Содан оны әкемізде іздеп ағалап таба алмай қойған, олар сосын өздері шықты. Вот соған өзім біз мотоцикл алып сосын не істейсің? Анаңды орманға апарып жидекке әкеліп тұрасың? Иә, өзім әкеп тұрам. Ой, қандай күшті. Бізге оған қаржымыз жетеді, бірақ бүкіл маманың қаржысы анау үйдегі шаруаларға азық-түлікке кетеді. Бүкіл қаржы соған кетеді. Иә. Қандай қамқор сіздің қыздарыңыз. Бұл махаббатпен өскеннің дәлелі. Ораз, сен не айтасың? Оразға бере қойыңдар. Анасының ерке тотайы ғой, барлық жылы жұмсақты осы жейтін шығар. Иә. Айта ғой, Ораз. Айнеқ, әпкелерің көмектесіп жатыр саған. Қандай арманың бар? Сен не істегің келеді? Микрофонды былай ұста. Немен айтасың, ай? Мектепте үлгілі оқушы дейді, хабарға да ілініп тұр екесің. Ораз, көп ойландың ғой. Әлде сен үйленгің келеді? Үйленісім. Үйленем дейді, әне. Бірақ мақсат. Наташа, не айта дейді? Таня. Таня айта ғой. Сен бе Абайдың оқуларын оқитын? Наташа. Әпке. Айтшы, қане, оқытшы. Бұлар атын атамайды. Ана, әпке дейді. Атын атамайды, Наташа. Бір-бір. Қандай күшті. Қанеке, сенің қандай мақсат арманың бар? Мен өскенде дүкен шығам. Анаңды азық түлікпен қамтамасыз етіп отырасың, е? Иә. Үйде тамақ бітпеу керек қой. Қарын тоқ болу керек, е? Аналарың ұрса ма сендерге? Қиян қақ болса ұрсады. Бұзық болса бәрімізде ұрсамыз. Иә. Әкелерің ше? Әке қандай? Ұрспайды. Аналарың ұрсады, е? Кішкене ғана ұрсады, қиян қақ болғанда. Ділназ ғой. Сен айт. Қазір бізде Абайдың оқуын Абайдың өлеңін оқығысы келетін. Дайындалып кепті. Наташа, оқышы, конечно. Бірақ көп оқыма, жарай ма? Иә. Әсемпаз болмай неге, өнерпаз болсаң ақ қалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жараса туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, бітте қалса қазаққа, алдын жалын, артын мұз. Барар едің қай жаққа? Рахмет, рахмет саған үлкен. Қандай ақылды қыз. Сіздің бізге көремен бар екен хабарласқан. Байланыссақ. Алло. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмын. Алло. Қайдасыз? Теледидардың дауысын басу керек. Жақсы. Бас Қазақстанда. Қолай болса. Сіз анау теледидардың дауысын баспадыңыз, е? Мүлдем өшіріп тастаңызшы. Иә, сіз тыңдай қал. Мана ғана жасынан қаламасы отырмын ба сіздер? Жарек. Бізден қалай? Өте мейрамдарыңыз ана балдардың бәріне жоқ. Бас Қазақстан Орал облысы жалт өтті. Орал облысынан. Не айтасыз? Орал облысы. Айықпай ұрыңыз. Сіз қандай сауал қоясыз? Я болмаса пікір айтасыз? Да, оны айтайын пікірейді, мана отығаны қарсы әзірлерің болар, есесе не бере, шу бере, бәрін өткен. Енді бірдің айтығаны сауал қоятын, ана балдарының өзі, шу берелерің өзі. Бір өзі мана қайты отығаны сауалдарын бәрін мегетейін. Рахмет сізге. Сіз не теледидардың дауысын баспадыңыз? Я, есте алмадық біз сізді анық. Анарапа, сіздің жолдасыңыз бұл балаларға қалай қарасады? Мен жолдасым, ашу бені мұна кісі дейді.
өзі садикқа апарып келді, алып келді. Бітінен екі айында енді болды ғой, бала екі айынан. Бір күні мен садикқа Ділназды алып кетсем, үйге кесем коляскада, балам жоқ. Ан жерде де қараймын, жерде алайын, бұл бала қайда кетті деп. Енді спальняға кірсем, көрпені жауып апты. Мынау да папасы екеуі бірінің бетіне бір бетіне қарап жатыр, ұйықтап отыр. Содан да сол қабылдады, сол ұйықтағаннан. Содан да шықпыр сол әкесінің жанында. Еш қашанда айрылған жоқ. Міне бүгін Арайкада қалам деп тұр, өзі айтады, бір жұма қалам, сосын үйге кетем, папасыз жетет алмайын деп. Е, қандай күшті. Папасыз жетет алмайды, анау қыздарды енді жақсы көреді. Өзінше бір ойнайды, алсады, жылсады. Бәрін енді күйеу баланы бәрін өздеріңіз таңдайсыздар ма? Қыздардың еріктеріне бересіз? Жоқ, өздері сүйгеніне қосылар. Өздерінен сұраймын кейде. Наташадан сұраймын, сен тұрмысқа шыққанда кімге шығасың деп. Наташа айтады, қазаққа шығамын деп. Танядан сұраймын. Таня айтады, мен орысқа барамын. Не жарайды, біреуің бару керек қой. Сізге жаман қарады ғой. Сізді, сізге үлкен алғысымды білдіргім келіп отыр ұжымның атынан. Шынымен де қазақ әйелінің жүрегінің кеңдігін, мынау жомарттығын, мейірімділігін көрсетіп отырсыздар сіздер бұл жерде. Бір балаға еге бола алмай, ие бола алмай жүрген қанша аналар бар, иә? Тастап кетіп жатқан аналар бар. Сондай аналарға сабақ болатын сұхбат болды деп ойлаймын бұл. Сізден қарап үлгі алсын. Сіз сияқты аналар, мейірімді жандар, отбасылар көп болсын. Ешбір бала бөтен жерде өспесін, иә? Рахмет сіздерге. Сонау жақтан келіп жүрді. Тағы предложение болды. Осындай ұсыныс болды Райнодан. Махаббат Кәрегелдинін айтты, осындай осындай жерде тағы бір үш бала бар. Апай аласыз ба? Деп сосын мен айттым, көрейін дедушкадан сұрап. Өзім әлгіге жағалап жүрмін, жағалап жүрмін. Жай айтам, оразекке інілер керек қой деп. Не деді? Сосын айтты, өзің ойлан дейді. Тағы да ойларыңыз бар ма? Қандай күшті, екеулеріңіз зейнеткерсіз, бірақ қарап отырмайсыз. Енді біз малымыз бар, үйіміз бар, бәрі бар, балаларымыз келеді, немерелеріміз келеді. Неге өсіп өнбеске дейсіз? Иә, бәріне де бүкіл халқым айтам, бір дәнді, осындай дән, балалар дәнді, қазір семья алса, бізде жетім балалар болмайды. Әрине. Бәрін біреуің маңдайынан сипасаң, бәріне береді. Алла дейміз ғой. Мені маған Алла беріп атса, осы жерде бүкіл Қазақстанға бір-бірлетіп бітті, мен жалғыз ол жақсылықты көтере алмаймын. Бәріне берсін деп айтамын. Бәріне берсін. Рахмет сіздің ниетіңізге. Қазір біздің арнада жарнама, жарнамадан соң біз ниетті жалғастырамыз. Қанша мал кетті? Біреуін өлтіріп кеткен ғой сол майданда. Сенің алдыңғы малың тіркелмеген екен деп арыз жаздырған ғой. Заң жағынан кішкене сауатыңыз төмендеу болып тұр. Заңның несі екенін білмейміз енді. Қаншама миллиондап қарызға кіргенше неге төлейсіз? Аятша мырза, сізді екі ай тегін үйретемін дейді. Заңгерлік көмек көрсетуге болады. Ішіне шешілмейтін зат болмайды. Екі мәселеңіз бұл жерде шешіліп жатыр. Кетсе де оқытуға дайынбыз ол. Сәл де болса көмегімізді көрсетейік деген ниетпен шақырдық. Әке шешем сауатсыз деген сөздің өзі ауыр ғой, сондықтан үш рет. Ең басты ниет қой, ниет. Бәрі ниет. Біз сізден білгенбіз. Мен сенемін. Жалындап тұрсыз ғой. Ақсудың ұрысы неге тиылмайды? Бір мезет заңгерге хабарласып, қазір алаяқтар өте көп. Осындай іс қозғалмай жатса, бәрін шешуге болады, жазық. Әлеуметтік жобасы жалғасып жатыр. Менде қазір үшінші кейіпкер біздің студиямызда. Менімен сұхбат құратын болады Арнагүл Әзен. Бұл кісі үшінші рет ниетке келіп отыр. Бірақ бүгінгі келісіңізде сізде бір мән бар. Не деген көйлек деймін, жарқ жарқ етіп. Құдай-ау көздің жауын алады. Ішім кәдігінде қылпылдап отыр менің. Біздер басқа біреу әдемі киініп алса бір түрлі болып қаламыз ғой. Қалай көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Ұйқы тыныш па? Ұйқыда тыныш. Екі бала қалай, ұл мен қыз? Ұл мен қыз енді Аллаға шүкір жақсы. Жолдасыңыз? Жолдасым да, сол мен эфирге шыққаннан бері ол кісіңді жол. Біраз енді жүрегі тынысып қалған сияқты. Жаныма жаламайды. Ұшпады ма, киімеді ма сізге? Жоқ, жоқ, жоқ. Маған айтады, сенен нәтиже күтемін деп. Сізді ма, сізді алдыға салып қойды, иә? Өзі нәтиже күтіп отыр ма? Маған айтады. Енді анау біздің бағдарламадан шыққаннан кейін сіз заңгерлермен жұмыс жасадыңыз ғой. Арызды, қағазды бәрін дұрыс толтырып жазып жібердіңіздер, иә? Жібердік.
бәрін жазып жібердік. Заңгерім жақсы жұмыс жасады. Рахмет айтам, алғыс. Бірінші Алла риза болсын. Өте жақсы жұмыс жасады. Әсел ханымға мен... Біз назарымызда ұстап отырмыз, көріп отырмыз, сіздер не істеп, не қойып жатқандарыңызды. Маған әрдайым күн болса да, түн болса да уақытым бөліп, Анар ханым қалай көңіл күйіңіз, сіздің жұмысың осы деп, өзіммен енді жұмысымнан сырт өзімнің жағдайымды, көңіл күйімді сұрап отыр. Мен Әсел ханымға рас өмірім соңғы шейін алғысымды айтып өтем. Иә, ниеттің орындық болуымен біз сіздердің алтын көпір болып отырмыз орталарымызда. Рас, сіздерге осы ниетке рахмет. Иә, сөйтіп сізге біз бүгін тағы бір жақсы жаңалығымыз бар ғой, білесіз ғой, иә? Қазір жұмыс істеп жүрсіз бе? Жоқ, істегім жоқ. Жұмыс істегіңіз келе ме? Келеді. Расында ма? Расында. Қандай жұмыс? Маған енді шыны жуу, еден сүрту, сондай болу керек қой енді. Енді өйткені енді біз басқалай енді істей алмаймыз ғой енді. Бізге енді отбасын... Сізге осы ниет бағдарламасын көргеннен кейін біздің бір көрерменіміз хабарласып, мал бағасыз ба деп ұсыныс тастап еді ғой. Е, ұсыныс тастады. Оған мен батып жауап бере алмадым. Өйткені ол мен барам, мен әйел адам ғой енді, еркегім қайда жүрсе мен сонда жүремін ғой. Бірақ та мен еркегім қосылмады. Өйткені ол да қорықты. Өйткені енді өзіміз табан тіреп сол ақсуымызда тұрғанда бізді аямаған енді. Ол жерде қалай болар енді, Алла біледі енді. Бірақ та мен ол кісілерге мына ниеті арқылы мен рахметімді айтамын. Маған жанашырлық, осытып, хабарласып, осытып несін білдіріп жатқан. Алла риза болсын. Көрдіңіз ғой, көріп жатқан көрерменнен көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Бізде бір тағы жағымды жаңалық бар сізге. Қазір маған редактор телефонда әкеп берсе, біз бір кісімен байланысқа шықсақ. Жарай. Иә? Кім болды екен? Не болды әдемі қыз? Шықты ма байланысқа? Алды ма? Жанна Павел қызы. Жанна ханым. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Мен Айгерім Сейфолла, ниет бағдарламасының жүргізушісі. Аха. Сізге хабарласып тұрғандағы біздің мақсатымыз, сізде біздің кейіпкерге жақсы ұсыныс бар екен. Иә. Айта қойсаңыз. Мен бір құрылыс компаниясында жұмыс істеймін. Менде осында столовая бар, асхана. Жүз жиырма адам тамақ ішіп отыр, мен асханадан. Сол маған бір жұмысшы керек. Иә. Ыдыс жууға. Ыдыс жууға дейді. Барасыз ба? Барам. Қай жерде екен? Қай жерде екен біз айтамыз. Қай жерде екен? Бұл кісі қазір баруға дайын отыр сізге. Жалақысы қалай жалақысы? Оны айтпаппын ғой. Үш жарым мың төлеймін күндіз. Күндіз. Сағат тоғыздан беске дейін. Рахмет үлкен. Рахмет. Сізге алғысымызды білдіреміз. Біздің кейіпкерімізге қолдау білдіріп жатқаныңызға алғыс. Рахмет сізге. Көрдіңіз ғой? Сізге де рахмет. Сізге қол ұшын беріп жатыр. Ұсынып жатыр. Рахмет. Алла риза болсын. Сіз жоқ, ол мен істейтін жұмыс емес деп отырған жоқсыз ғой? Жоқ, істеймін. Күніне 3,5 мың теңге. Болды ғой, 3,5 мың болады ғой. Сізде несие бар емес пе? Несие бар ғой, содардың әйтеуір енді. Менің енді ойлап тұрғаным енді күйеуім істемейді емес, істеп жатыр ғой енді. Оның бәрін енді Алланың берген ырыздығы, Алла енді жан берген Алла дәнді береді ғой енді. Күйеуім істеп жатыр десе де біздің сол осы малымыз жоғалғаннан кейін барып кредитіміз басталып кетті де, сол арқылы біз жетістіре алмай кеттік. Менің өзімнің әнеугүнгі кредитім бағанадан бері хабарласып жатыр. Енді көрдіңіз ғой міне, ниет болса, ынта болса, істеймін деген адам болса жұмыс табылады. Бұйырса, істеймін. Мен осы істеймін деп, мен осы жерде бір келіншекпен таныстым осы Астанада. Соған мен қайғыңыз бар, ағатай мені бірді ұрпағы қосыңдаршы, мен жұмыс деп табайыншы енді. Өзіңіз деп жүрсіз. Мен мына бір әйел адамның өзі бір мына бала шаға, мен мына күйеуім енді үлкен жағынан істесе де, мен енді кеңірдегі жағымнан, бала жағымнан енді мен бірдеме табайын деп мен ол құрбыма да айтқан. Иә, қарап отыра алмаймын дейсіз ғой. Дұрыс, дұрыс. Ана жолы сізге сауат ашуға көмектесем деп біздің студияда ұсыныс жасаған болатын. Бастаған жоқсыз ба? Бастап жатырмыз. Бастадыңыз ба? Керемет. Көрдіңіздер ғой міне. Екі керемет жаңалығы бар.
Үшінші жаналық тағы бар, біз бұнымен тоқтамаймыз. Иә, біздің студияда Мәдина есімді Әжікенова. Медина балабақшалар, балабақшала, екі балабақшаның директоры отыр. Сізге айтар, бұл кісінде жағымды жаңалығы бар. Дұрыстап отырмын. Айтарым. Мен өзім осындай қайратты, айбатты әйел жандарды өте жақсы көрем. Ұмытылатын, елім үшін, жерім үшін, балаларым үшін деп. Сондықтан сіз жұмыс іздеп жүрсіз, бірақ екі баламды балабақшаға, я, ол енді төлем ақысы да жалақыңыздың жартысы кетеді ғой. Сондықтан мен енді жекеменшік балабақшалардың құрылтайшымыз Нұрсұлтан қаласын еліміздің орталығында орналасқан екі жекеменшік балабақша бар. Үкіметтің тарапынан көмек аламыз бізде. Сондықтан ана бағдарламаны ойлап, осы ниет бағдарламасына хабарласып, бізде мейірімділік қорымыз бар. Үміт бейбітшілік, олар екі балаңызды бірінші сыныпқа барғанша төлем ақыны біздің балабақшаға төлейді. Сондықтан сіз тегін алып келесіз екі балаңызды. Екі балаңызды. Тегін. Жеке балабақшаға. Сіздер үшін, өйткені біз енді ол құрылтайшы болған арендамызда бар, сондықтан мейірімділік қорымен келісіп, олар балалар, Арнагүлдің балалары бірінші сыныпқа барғанша, біз төлем ақысын тамағына бәріне төлеп тұрамыз. Анасынан, әкесінен еш қаражат алмауға келісті. Көрдіңіз ғой. Біз балаларды қайда қалдырам, ана жұмыста жүрген кезде деп уайымдамайсыз. Иә, мен мынандай осындай жаңалық дегенді мен өмір күтпеген ғой. Рахмет сізге. Біздің балалар болады енді ол балалар. Құдай жеткізсе, құдай жеткізсе. Рахмет үлкен сізге, Мәдина ханым. Шіркін, ай, көгершіңіз. Нелерімді үнде қалдым. Жыламайсыз ба? Жыламайсыз ба? Жыламайсыз ба? Мен әне өгіне бір сабаққа бар жүрдім. Сабаққа бар жүргенде қамал жоқ, әгі заңгерім шақырады. Сонда мен көршіме айтып, көршіме енді ол үйге бір апарам, екі апарам енді көрші деген нәрсе, ол үйде үлкен ата бар өсі, көпті балалы, ауылдан бір туыстар қалдырып кетеді. Ол сыртынан қарайсаш енді мен балаларымды деп, екеуін енді төгімді бейікке қоям, айтып телевизорды қосып кетем, пышақты сіріңкен, айтып үйде қауіпсізді нәрсе. Сонда енді есікте тұрам, е, Алла тағала өзің аманат енді, Алла енді бірінші өзің аманат енді. Өзің бердің ғой, шүкір, өзің аманат алды деп, әгіде есіктен қайта бердім, бұрылып болғанша мен жаным шығып, содан есікті жауамды әкесіңіз бандай, мен осы кетіп барам, мен сен жарым сағат мөлшерінде келе аласыз ғой, содан тамағың ішкен жайды, тағы да айтып, тапсырып кеттім, мен кеттім. Өйткен енді мен екеуін жетектеп жүрейін десем, мен екі аттау, үш аттау ауыстыратын жайттарым болып қалды да, мен кешке суыққа қалып қалам, содан кейін енді бір аллаға аманат деп, мен екеуін қамап кетіп жүрдім. Екеуін қама кетті. Өйткені мен балам бар деп қарап өсім, менің барлық орайымнан айырылып қаламды. Содан кейін мен осы жол сөйтіп жүгіріп енді бірінші Алланың арқасы деймін. Екінші осы елім деп, жерім деп келген осы халқым аман болсын, мемлекетім аман болсын. Мен қандай ұсыныстар түсіп жатыр. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Әліптің артын бағайын. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә, қай жақтан хабарласып тұрсыз? Алло, сәлеметсіз бе? Мен Қарағанды облысы Балқаш қаласына звондап тұрмын. Балқаш? Аха. Аты жөнім Есімхан Олжан болады. Мен мына кісіге мына отырған кісіге өз көмегімді берейін деген едім. Қандай? Үйде отырған ана ғой енді. Мен де үйде отырған адам, анамын, баламын. Өзім тігіммен айналсам, осы кісіге жаңа тегін тігінді үйреткім керек та. Егер ниетті болса. Болды ғой дейді, дайын. Рахмет сізге, қалай сонда онлайн үйретесіз бе сіз? Сіз өзге қаладасыз? Әрине, қазір заман дамыған ғой. Алло. Алло. Онлайн үйретесіз, иә? Әрине, заман дамыған ғой, мен онлайн кірді үйреткім келеді. Алло. Өзіңіз тігінмен айналысасыз, иә? Иә, тігінмен. Құрап та құрайын, қыз басауын да тігемін енді. Жақсы табыс тауып отырсыз ба? Әйел адам болғаннан кейін жақсы жетеді отбасыма. Үлкен рахмет. Сіз Арнагүл ханым, яғни телефоныңызды біздің редакторларға қалдырып кетіңіз. Арнагүл ханым, ұсынысты қабыл аласыз ба? Аламын.
түн болса да жұмыстан келгеннен кейін бір сағат енді уақытымды қиям. Онлайн. Мынау телефонның тілін білесіз бе? Телефон қобар тауып аламын ғой. Үйреніп аламын ғой. Ең басты ниетім бар. Ниетім бар. Көрдіңіздер ғой, балаларын жеткізу үшін, бар мойындағы несие қарыздан құтылу үшін бұл кісі еріккеннен алмаған несиені, анау жоғалған малдың иелерін ренжітпеу үшін несие алып берген, бірақ заң бойынша олай жасамаса да болар еді. Көрдіңіздер ғой, адал ниет бар. Сол ниетіне орай біздің қанша көрерменіміз хабарласып қол үшін беріп жатыр. Рахмет, алла риза болсын. Арнагүл ханым, енді бір емес екі жұмыстың иесі, екі балаңызды балабақшаға орналастырып тастадыңыз. Рахмет. Сауат ашып жатырсыз. Сіздерге рахмет енді. Заңгердің көмегіне жүгініп, арызды бәрін жазып тастадыңыздар. Енді нәтиже күтеміз. Нәтиже күтеміз. Ұрылар ұсталады деп ойлаймыз. Иә. Yeah. Сіз не айтасыз? Ау. Бізде мына жұмыспен қамту орталығында сізді жұмысына Арнау ханымға иә айтайын дегенім, жұмыс болғанда бұл кісі өзі жаңағы неден аңдатпадан көріп отырмын. Өткен жаңағы нелерде айтқан екенсіз, сауатсызбын деген сияқты. Жалпы бізде жұмыспен қамту орталығында қысқа мерзімді оқытулар бар. Маникюр оқисыз ба, жаңағы тігін оқисыз ба, өзіңізге арнайы сертификат беріледі. 2 айлық, 3 айлық курстар бар. Тегін? Тегін оқытылады. Стипендияңыз бар, еще жолақыңызды төленеді. Сосын сіз жұмысқа сол бойынша өз кәсібіңізді аша аласыз да. Ашып грантты ұтып алуға болады. Бұл кісі не істеу керек ол үшін? Құжат тапсыру керек пе? Ол үшін біздің жұмыспен қамту орталығына келеді, жұмыссыздыққа тіркелесіз. Сосын барып біз сізді оқытуға жібереміз. Жаңа өзіңіздің қалауыңыз бойынша нені қандай кәсіп? Қай мекенжай бойынша ол жерге барып алып кезегіміз? Бейбітшілік 25. Бірінші өзіңіздің төл құжатыңызбен келесіз, біз сізге барлығын түсіндіріп айтамыз, одан басқа қандай құжаттар керек екенін. Демек, бұл кісі барса, жаңағы жол ақысы төленеді, шәкіртақы дедіңіз ғой? Шәкіртақысы бар, иә, 17 мың теңгеден төленіп тұрады. Ол жаңағы оқуыңызға барып келуіңізге стипендия дейміз ғой, сол көмек ретінде көрсетіледі, өйткені сіз жұмыссыздық болғандықтан. Сосын сіз өзіңіз бизнес ашып, жаңағы бизнес бастау деген бізде тағы да жоба бар. Сол жоба бойынша өзіңіздің бизнес планыңызды берсеңіз, тағы да қосымша грант ұтып алуға болады. Өз кәсібіңізді ашасыз. Мінекі, тамаша ұсыныстар түсіп жатыр. Ақпарат ретінде айтып отырмын. Бүгін сіз оң аяқпен тұрдыңыз ау деймін, иә? Құдайға шүкір тұрдым. Сонда таңертеңнен бері мешітке барып, садақа беріп, айтып енді Аллаға шүкір, енді пендеміз ғой, енді Алланың енді бәріміз солай. Өзіңіздің қорытынды ойыңызды айтсаңыз, иә, не ойлап отырсыз енді? Мен бастысы осы ниетке рахмет, одан мені қолдап жатқан жанашыр жандарым рахмет айтамын. Мен толқып ештеңе айта алмай отырмын, әлі қорқып айта алмай отырмын. Толқып айта алмай отырмын. Мен мынандай не күткенім жоқ, ештеңе ешқандай мынандай жақсылық күткенім жоқ. Просто мен басы енді өзім осының бәрін алып жүре аламын деген ниеттемін, алып жүріп кетемін негізі. Өйткені мен өзі сонда ізденіп жүрген нәрсені жақсы көремін. Мен өзі отырып қалғаннан қарағанда сол ана жерге барып, мына жерге барып, сол ізденіп, біреумен сөйлесіп, біреуден ары қарай неткенді соны жақсы көремін негізі өзім. Енді анау пәтерлеріңіз салқын еді ғой, сіздердің жалдап тұрып жатқан. Иә, әлі салқын. Соны да ауыстыруға болады. Ақшаға жалпы қалай мығымсыз ба? Ақшаны дұрыс жұмсайсыз ба? Дұрыс жұмсаймыз. Бұрын біз енді жұмсата аласыз, иә? Бұрын біз енді ақшаны бейберекет жұмсай алдық. Өйткені менің ауылдасым көріп отыр, туыс-туғаным көріп отыр. Мен ол жерде өтірік айтқым келмейді. Өйткені мен бұрын біз енді Қытайдан келгенде ойбай деп жұмсадық, енді еңбегімізді жұмсай салдық. Ол кезде бізде бала бітті, бала соған киім алып бере береміз, өзімізге киім ала береміз, сөйтіп не істедік. Енді қазір енді өйткені бір емес екі баламыз болды. Қазір Құдайға шүкір жүктісіз. Жүкті. Бұл үшінші бала апаның өмірге келеді. Қуанышыңызға бізді шақыруды ұмытпаңыз. Шақырамын ғой, шақырамын. Атын ниеттеп қойсаңыз тіпті қуанамыз. Құдай жеткізсе. Содан қазір енді ақшаны үнемдеп жұмсайды болдыңыздар, иә? Ақшаны. Менің ұлым
біз негізі біз отбасымызда өзіміз былай бүйтіп ұстағаннан кейін ма менің ұлдарымда 5 теңге табылса 10 теңге табылады ғой енді дедердің арасынан соны былай қалтадан түбіне түсіп бағана соны мешітте алақанына ұстап алып мама мына кімге беремін дейді маған ұлым айтады маған айтады ол не деп сөйттім мен десем 10 теңгесі бар екен әгіні бала ғой енді алла енді алдына не кетіп дей берсеңдер алла молын берсін деп сосын садақа жасап кетсем маған айтады енді ана мен алмаймын ба мен торт қайдан аламын дейді соны саған алла береді өзі иә міне көрдіңіз ғой үйіп төгіп беріп жатыр не шүкір міне соның алланың енді сәбиімнің қолынан түскен 10 теңгені алла тағала мындай мол қылып береді деп енді мен ойлаймын бірінші алла екінші осы ниет үшінші қазақстандағыдарыма алғысыз деп отырсыз ардақ ханымды да әңгімеге тартқым келіп отыр бұл кісіге жаңа сіз блогерсіз ғой енді қандай мынау техниканың тілін білмеймін бірақ меңгеріп алам деп отыр сіз қандай кеңес берер едіңіз енді бұл кісіге мен берер кеңесім мен блогер болғанда өзім негізі осы сән салонында қызмет атқарамын 8 жылдан бері если жаңағы айтты ғой мына апайымыз жаңағы маникюрді оқыса деп әрине сонда курстарды оқып жатсаңыз мен сізге бағыт бағдар беруге әрдайым дайынмын номерімді жазып алып қалыңыз көрдіңіз ба барлық неңізді енді әрбір адамда ең басты ниет болса желание болса жаңағы сізде барлығы болады жалпы сіздерден жұмыс сұрап келетін әйелдер көп пе көп иә енді бәрі бір керемет не болып кетпейді ғой жаңағы өз ісінің маманы болып кетпейді ғой барлығы опытпен жаңағы тәжірибемен келеді сол үшін біз де сондай неден өттік сол үшін сондай бір оқуды оқып жатсаңыз жұмыс әрине, табылады деп жұмыс табылады мен сізге барлығын алдағы уақытта сол жағынан көмегімді аямаймын дейді аямаймын көрдіңіз ғой не ана жақта оқытса бұл кісі жұмыс беруші міне не үшін оқимын мен сосын жұмысты қайдан табамын жұмысты қайдан табамын деп не қылмайсыз рахмет сіздердің ниеттеріңізден айналдым қазір біздің арнада жарнама жарнамадан соң қайтадан жүздесетін боламыз қадірменді көрермен мен қазір Ажар Аманмен және оның анасы Ләззат Мединовамен әңгімелесетін боламын қош келдіңіздер қош көрдік көңіл күйлеріңіз қалай жақсы толқып отырмын кішкене неге толқып отырсыз мен сіздерге қиын сұрақ қоймаймын қалай бар солай айтасыздар жалпы сіздің қызыңыз өзі бірінші келіп алыпты иә астанаға нұр сұлтанға балқаштан келіп отырсыздар ғой иә қарағанды облысы балқаш қаласынан тамыз айында маған көнбей кетіп қалды неге астанаға келгісі біздің қарағанды облысы бойынша уже 18 жасқа дейін 9 жасынан бастап қаралдық денсаулығына байланысты осы жаққа келді сосын кейін денсаулығына байланысты өзі мама енді мен астанада нұр сұлтан қаласында дамыған ғой медицина мен сол жаққа барамын ағамның қасына деп осы жаққа көнбей кетіп қалды артынан үш айдан кейін мен келдім семьяммен кішкентай сәбиіммен 6 айлық сәбиім бар сол жолдасымды жұмыс орнынан шығартып алып артынан келдік енді осы жақта қазір қайда тұрып жатырсыздар қазір жалдамалы пәтерде айына ақша төлеп 120 мың теңге төлеп жұмыс істейсіз бе мен кішкентай жаңағы 8 айлық балам сосын кейін мына қызыма қараймын қызымды таңертеңгілік бір апта болды салауатты астанаға шыңғыс айтматова 36-ға поликлиникаға жұмысқа тұрды регистратура болып содан жұмысқа тұрып алдың ба қандай күшті иә пысық қыз екені көрініп тұр жалпы айтып өтініші оқиға қалай болды неден басталды туа біткен емес қой бұл мен осы қызымның ауырғанына 10 жыл болды міне 10 жыл бойы алысып келеатырмын неден басталды бұл 9 жасында машина қаққан әйел адам ақ джипі бар көлік сабақтан бара жатқан кезінде қаған пешеходтан өтіп бара жатқан кезде содан машинаға салып алған қызымды үсті басы кішкене қанап неткен содан алдаған кәмпитін мынандай мындайын әперіп әке шешеңе айтпа деген бұл жылап қоймағаннан кейін если сен айтатын болсаң мен сотта бәрібір жеңіп шығамын мен сендерді жоқ қыламын деген содан бұл айтпаған
Не деген? Сон, бірте-бірте ауру асқынды. Ол кісіні мен Балқаш қаласының ГОВД-сына барып, заявление жазайын деп едім. Ол кісілер камера жоқ, қалай доказывайте десіздер дегеннен кейін мен заявление жазған жоқпын. Жоғалпы іс қозғалмады? Іс қозғалмады. Жылы жабылып қалды. Жылы жабылып қалды. Қызым мені уже 4 жылдан асып бара жатыр, арбаға таңылып қалды. Күн уже жыл сайын асқынып. Қазір омыртқасы. Сонда қандай диагноз қойылып отыр қазір нақты? Диагноз әлі толық диагнозы жоқ. Мен осы бағдарламаға шығайын дегенім сол. Міне 10 жыл болды. Қызым именно ауруымен емделіп жатқан жоқ. Өзінің ауруымен. Нақты. Бір белгілі диагноз қойылып, соған ем алып жатқан жоқ. Ем алып жатқан жоқ біз. Әйтеуір осы жаққа келгелі тәуба ай сайын үйден үйге система жаңағы Салауатта Астанадан жаңағы Рахмет Гүлнар Төлешовнаға руководителіне айына үйге келіп система салғызады. Жаңағы не үшін алады ол система? Ол кішкене әл болсын деп, кішкене күш берсін деп глюкоза, метрит сондай системаларын салып тұрады. Сосын неге диагноз қойылмай жүр? Дәрігерлердің бәріне барып көрдіңіздер ме? Бардық, бармаған жерім жоқ. Алматыға сан рет барып келдім. Жыл сайын осы жаққа 2 рет жатамыз больницаға. Енді 18-ден кейін алмай тұр, бірақ 18-ге дейін. Қазір 18-ден асты, 19-ға аяқ басты. Сонда кінәлілер табылған жоқ. Бостан босқа академия қыз қиналып жүр. Осы уаққа дейін өзі қазір. Енді соны қайтадан қолға алып іздегілеріңіз келмеді ме? Бізде табылама үмітім жоқ мен. Мүмкін ол жаңағы бар әйел сияқты ғой, көмегі тиіп, қаржылай көмек болса да. Білмедім оны. Қанша жыл өтіп кетті дедіңіз? 10 жыл өтті. 10 жыл өтті. Енді қызыңыз қарап отырған жоқ, жұмысқа шығып алды. Тәуба Құдай, мені мынандай кітап жазады. Өзі инвалид балаларға, инвалид адамдарға мотивация беріп, возлюби свою жизнь, познав радости жизни. Орыс тілінде жазылған екен, иә? Өзі больницада көп жатқандықтан орысшаға бейім. Қазақша сөйлейді, енді көп не айта алмайды, орысшаға бейім. Содан осыны электронным виде сатады, осылай сатады. А бұл кітаптар сатылымда бар. Өзі сатады былайынан үйден. Әлеуметтік парақша арқылы сатасың, иә? Иә, әлеуметтік парақша арқылы. Алатын адамдар бар шығар, өйткені қазір өмірден түңіліп жүрген жандар көп. Иә, мүмкіндігі шексіз жандар көп алып, жақсы қаржы түсе ме ай сайын? Жоқ, енді шамалы бір айына бір 10 кітап өте ма? Қанша теңгеден сатылады? 10 теңгеден сатады өзі. Өзінің дәрісіне, анау мынаусына, косметикасына, өзі боянғанды жақсы көреді. Академия сондай ажарлы қыз. Кітап жазған ұнайды ма өзіне? Иә. Неге кітап жаздың? Шығарғың келді ма? Жоқ, бізге қазақша сөйлейді. Жаңа сен опынды маманмен сөйлесіп отырдың ғой. Қазақша. Сөйлей ғой. Айта бер қазақша. Сіз айта қойыңыз. Сіз білесіз ғой енді қызыңыздың бүгін. Өзі не үшін кітап жазуды ұйғарды? Өзінің ішіндегі дүниесін, ішкі жан дүниесін, осы уаққа дейін жаңағы диагнозы қойылмағандығын, өзім туралы, мен туралы және мүгедектерге мотивация ретінде өмірден түңілмейтін, алдыға қарай күресу керек жайлы сол туралы жазылған кітабы. Керемет екен, алып оқимын мен міндетті түрде. Шынымен де рас қой. Қайсар қызсың сен, күрескер қызсың, қандай әппәдемі қызсың, өзің жұмысың бар, жалақы төленеді ғой, иә? Айлық төленеді, 86 мың деді, 86-89 мың. Бұл жаңағы Гүлнар Төлешовна полный ставкаға шыққысы келеді, бұл таңертеңгі 8-ден кешкі 8-ге дейін. Оған бұның денсаулығына байланысты кешкі 5-ке дейін ғана істейді. Ол кісілер қорқады бұның денсаулығынан, ертең ауырып қалады деп. Бір сағат әбеттің кезінде стационарныйға ішіне жатқызып демалдыртып алады. Өзім де құрғын етпеймін. Әйтеуір осының қасында болайын деп, сол Салауатты Астанаға Шыңғыс Айтматова 36-ның асханасына үйден неше түрлі тамақтар пісіріп алып барамын да, соны қымбат емес 400-500 теңгенің көлемінде пирож киімді 100 теңге, 150 теңгеден. Сіз де қарап отырған жоқпын дейсіз ғой, иә? Жаңа айтпесе айттыңыз ғой, мен үйде отырмын, қызға, балаға қараймын деп. Сіз жұмыс жасап отырсыз ғой, кәдімгі жұмыс істеп отырсыз. Иә, скорыйдағы балаларға барам, тамақ ішін деп, ыстық тамаққа келдім деп, парикмахерскаларға кіремін. Бос отырғым келмейді. Таңғы 4-те тұрып тамақ пісіремін, қолдан пісіремін де, 5 түрлі, 6 түрлі тамақ пісіріп, соны сағат 12-1-ге дейін сатып бітіремін. Қандай керемет. Міне, біздің бағдарламаны ниетті тамашалап отырған көрермендер арасында енді бізден жаңағы қарызға ақша сұрайтындар, үй сұрайтындар, дайын асқа тік қасық болғысы келетін жандарға міне, бұл кісілерден қарап үлгі алыңыздар дегім келеді. Шынымен де
бала бар кішкентай, емшектегі балам бар, мүгедек қызым бар деп қарап отырған жоқсыз. Таңғы төрттен тұрып жұмыс жасайсыз. Өте үлкен еңбек. Әкесі көмектесе ме ажардың? Әкесі 10 жыл болды. 10 жыл болды, ол бізбен бірге тұрмайды. Мен өз еркіммен оны қуып шыққам, өйткені арақтың соңына түсіп кетті. Арақтан цирроз печен болып, қазір пенсияда, пенсиясынан үкімет ай сайын 10 мың теңге алып береді болды. Әкесіз бандап қалын да білмейді, жағдайын да білмейді. Ал қазіргі әкесі? Қазіргі әкесі аялап, асырап, әлпештеп көтеріп отырып, туалетіне апарып, ваннасына түсіріп. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Келесі. Алло? Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Мен Алматы облысы Талғар ауданынан хабарласып отыр едім. Ажар сіңілімнің қызым сияқты деген кітабын сатып алсам деген ниетім бар. Мен қалай алсам болады? Сіз телефон нөміріңізді біздің редакторларға қалдырасыз. Хабарласып, сізге міндетті түрде жолдарын айтамыз, жарай ма? Рахмет сізге, үлкен ниетіңіз. Жақсы, егер ол кісіге қиындық, бір қандай да бір қиындық туғызса, Талғарға жібергенге уақыттар кететін болса, мен алло. Яятында отырмыз. Егер ол кісілерге маған кітап жіберу бір қиындыққа түсірсе, онда мен өзімнің сол жақта туыстарым бар, алыстанада сол кісілерді жібере аламын. Жарайды, жарайды. Телефон нөміріңізді қалдырыңыз, жарай ма? Қалдырдым. Міне, Ажардың кітабына құда түсетіндер, оқырмандар да көбейіп жатыр, және көбейіп берсін. Жаза бересің ғой. Бұдан да басқа бір жазатын ойлары бар шығар, е? Жазат. Күнделікті өзім бұл залда жатат, мен Испанияда жатқанда Инстаграмына кіріп қоям. Күнделікті жаңағы дәрігерлер туралы, жаңағы даже пандустар туралы, инвалидтерге қараңдаршы, оларда адам баласымыз ғой, біздің берген Алла Тағаланың сынағы ғой деп жаңа орысшалап жазғанда өзім Испанияда жатып жылап алам осының жазғандарына. Жазу керек, оны көруіміз керек, білуіміз керекпіз біз. Сендер айтпағанда оны кімдер айтады, е? Салмағы қанша Ажардың? Салмағы осыдан бір ай бұрын өлшегенде өзім весқа тұрамда, өз салмағымды өлшеймін де, сосын баланы көтеріп аламын, дочамды, сосын сол кезде 24-25 килограмм шығарады. Тамақ іше ме, сонда тәбеті қандай? Тәбеті жоқ тамаққа, жаңағы смес ішеді, бір банкасы 2 күнге, 3 күнге жетеді. Қоспа, арнайы дәріханадан алып ішесіз? Дәріханадан алып, өзі жаңағы вес набирать ету үшін дәрігерлердің мені бергені сондай пептамен деген, ол көп аптекаларда сатыла бермейді. Неге сонда қоспадан басқа тамақ қабылдай алмай ма? Жылудығы ауырама, құсағым дейді, ішпейді. Молочный істеп берем, оны да ішпейді. Тамаққа тәбеті жоқ. Сонда себебі не дейді дәрігерлер? Барыңыздар? Дәрігерлерді білмедім. Іш дейді, іш алмайды тамақты. Сіздерге толық, мынау неден өту керек қой, бүкіл анализдерді тапсырып, зертханадан әбден тұқым қуалайды деп ешқандай қоймады ма, бір диагноз қойылу керек қой? Біз Москваға қаласына қан тапсырдық тұқым қуалайтын деп. Міне, мен результаттарын алып келдім генетиктің. Мен тұқым қуалайтын дегенге сенбеймін. Менің тұқымымда да, жолдасым тұқымымда да менің ондай ешкімде жоқ. Менің анам 10-шы құрсақ көтерген, мен үйде 12-шімін. Бізге генетик дәрігер келіп отыр ортамызға. Әсел Шынтемірова, қош келдіңіз. Рахмет. Не айтасыз, енді айтып отыр ғой. Бұл кісі жаңағы тұқым қуалайтынға да тексеріпті, бірақ сенбейді, Мәскеуге жібердік деп отыр. Әңгімеге қосылып, өзіңіздің маман ретінде пікіріңізді айтсаңыз. Мен нәтижесін көрейін деп едім, қандай именно мутация болғанын. Содан қарап айта аласыз ғой. Жалпы Ажар сияқты көрдіңіз бе жандарды? Мен көрдім, иә, жалпы. Бірінші рет емес, иә? Бірінші рет емес, көрдім Ажар сияқты жандарды. Тұқым қуалайтын дегенде ол көбісі, мысалы, біз қазір жұмыс жасаймыз ғой, генетик болып. Келет адамдар бізге айтады, тұқымымызда жоқ ондай, ата-аналарымызда ауырмаған, басқа да туыстарымызда мысалы мүлдем болмаған ондай ауру. Ондай бар, бірінші рет шығу. Қайдан келді деп таң қалады? Иә, қайдан келді деп таң қалады. Біз деген түсіндіреміз, ол бірінші рет мутация болуы мүмкін. Медицинада ол мутация де ново деп аталады, бірінші рет шығу мүмкін. Мысалы, сіз генетикте болдыңыз, ана мен балада, иә, мен көріп тұрмын, мен бұл генетикте. Ана мен балада болдық 2018 жылы, бізде Қазақстанда емделмейді деп ана жерге жазып берді. Иә, мен тұрып отырмын. Сіз таныса беріңіз, Әсел ханым.
Біз телефон қоңырауын қабылдап тастайық, иә? Көрерменімізбен сөйлессек. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло, Айгерім қызым, қалайсың? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Сондай, мынау не деген хабарламаға сондай ырзамын. Өте тамаша, мынау жастарға әлеуметтік жағдайдың барлық жағдайын көрсетіп отырсыз. Мынау ұжымдарыңызға рахмет, сізге рахмет. Осыны ұйымдастырып, осындай жаңағы жақсы жағында, жаман жағында, мына ару аналарда, мына отырған ару қыз бен ару анаға өте ырзамын. Айгерім жан осындай мына жастарға тәрбие беретін асыл аналарды көрсетіп отырсың, жақсы келіндерді көрсетіп отырсың. Мен емес, ұлттық арна көрсетіп жатыр. Біздің жастарымызға үлкен тәрбиелік мән беріп, жастарымыз жақсы жағына бұрылған болар еді. Мен де 35 жыл бір мектепте мұғалім болып істедім, логопед болып істедім. Міне, осының жақсы нәрсені көрсеткен нәтижесі жастарға үлкен тәрбие береді. Айналайын, мына ниетің, ниет хабарламасы ұжымына өте рахмет. Көп жағдайлардың бәрін көрсетіп отырсыздар. Сіздерге көп рахмет айтамын. Рахмет. Сіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Көп нәрсені көрсетіп. Мен өзім Астанадамын, бірақ Түркістан облысында, Түркістан қаласының несімін. Қазір жұмыс істейсіз бе? Мен қазір Астанада қызым үйінде отырмын, мына постоянно телевизор көріп отырамын, ет қабырғасын, хабарламасын көріп отырамын. Жиі көресіз ғой, иә, бізді. Жақсыға сүйінемін, жаман нәрсеге күйінемін. Ойбай, біздің қыздарымыз неге осындай екен? Жастарымыз, жігіттеріміз неге мұндай екен? Біздің де уақытымызда жаңағыдай қиыншылық болды. Мына 90-шы жылдары білесіңдер ғой, мұғалімдердің көбі жаңағы алғашқы күні ұстап сол бала шағаны бағамыз деп үш ай жұмыс істеп жаңағы демалысымызда жаңағы сумкамызды көтеріп алып базарға шықтық. Не қылдық? Жастарды жұмысқа жұмылдырып мотивация беріп отқандарыңызға өте қуанып, өте тамаша. Рахмет сізге. Біздің кейіпкерлерімізге, сізге де рахмет. Көп жасаңдар. Біздің кейіпкерлерімізге қандай кеңес бересіз? Біздің кейіпкерлерімізге қандай кеңес берер едіңіз? Сіздің кейіпкерлеріңізге мынау жақсы, кеше бағандағы 8 баланы асырап отқан анаға өте рахмет. Көп жасасын. Мынау көрсетіп отырған мына екі ана мен Ажар мен сондай жақсы кісілер екен. Өзі тамаша, мына барлық жағдайдың бәрін айтып отыр. Осының бәрі жастарға үлгі. Рахмет сізге үлкен. Рахмет сіздерге. Сау болыңыз. Біздің тұрақты кейіпкеріміз болып жүре беріңіз, иә? Менің Айгерім деген қызым бар. Ау, жарайды, жарайды. Рахмет сізге үлкен. Рахмет, рахмет. Көрдіңіздер ғой, мен жақсы әдемі тілектерін жеткізіп жатыр. Енді Әсел хан дайын болды ма? Иә, дайын болдым. Қарадым, мен бұл генетикті танимын. Иә, сіздер консультация алдыңыздар 2018 жылы, жаңағы ана мен балада. Бұл жақта дәрігер деген клиника бойынша, симптомдары бойынша бұлшық ет миодистрофиясын қойып жатыр. Бұндай миодистрофиялардың түрлері өте көп. Сіздерге именно миодистрофия эрборота деп қойды. Бірақ емделетін ауру ма? Емделетін ауру дегенде, егер де бұл деген генде шығып жатса, мутация болса, ол мен айталам емделмейтін деп. Генетикалық аурулар қазіргі таңда емделмейді. Әлем бойынша оның емі жоқ. США-да мүмкін генотерапия, ондай біз қазір зерттеулер болып жатыр емін шығару үшін. Бірақ сіздерге жаңағы генетика айтты, иә, Москвада молекулярлы генетикалық зерттеулер жасалынады. Бізде Қазақстанда ондай қазіргі таңда жоқ. Москвада жасағанда сізде бұл мутацияны кәдімгідей жазып берді, шықты, осындай гендерде мутация бар деп. Мен енді айтарым, ол тұқым қуалаушылық болмауы да мүмкін, ата-анасында болмауы мүмкін, туыстарында болмауы мүмкін, бірінші рет шығуы мүмкін. Мутация деново деп аталады. Неге байланысты? Ол генде өзімен өзі мутация болады. Оны түсіндіруге, бұл адамда 46 хромосома бар бәрімізде. 19-шы хромосомада осындай ген бар. Осы жақта бір мутация болған. Бұл енді опонды бала болған, көлік қаққаннан кейін басталып тұр ғой. Осы мен айтатын жаңағы бұлшық ет миодистрофияларының түрлері көп қой. Біз деген кішкентай балалармен де жұмыс істедік, нәрестелермен. Олар 6 айға дейін, 2 жасқа дейін өмір сүргендері бар. Сосын ұл балалармен де жұмыс істедік. Олар 8-9 жасында бастап аурулары басталады. Миодистрофия Дюшена деп аталады. Ата-анасы айтады, бізде ондай болған жоқ. Кішкентай кезінен жап-жақсы сау ұл бала болды, футболға қатысты.
Сосын солай басталады 5-6 жеті. Оның алдын алу деген, егер де тұқымында ондай бір ауру адам болса, әйел адам жүкті кезінде, сондай миодистрофия дюшенаға пренаталдық зерттеулер бар. Сол алдын алу деген. Қазіргі таңда генетикалық аурудың емі жоқ. Не айтарым, мен басқа дәрігерлердің мысалы, реабилитация өту керек. Егер де жүрек жағынан проблема болса, кардиология, пульмонологтар болсын, травматологтар болсын, ортопедтер болсын. Жүректе бар ма? Кардиопатия. Кардиомиопатия бар. Мен айтқым келетін, бұл мутация бар бір генде. Бірақ бүкіл ағза зақымдалатты судан кейін. Жаңағы ажар деген жасауға болады. Қандай диагноз нақты қойылмағаннан кейін бұл неден емделіп жүргенін де білмейді ғой қазір. Емделетіні басқа мүшеде шығып жатса, мысалы зақымда болса, соны емдеу керек. Зақым қазір омыртқасы құйымшағы шығып кетті, артқа қарай омыртқасы былай кетіп барадыр. Скалиоз, қабырғасы шығып кетті мына жерден. Скалиоз пайда болып жатыр, травматолог, ортопедтерге бару керек. Мына үшінші степен деп кеше қағазын алдым, МРТ-ға түсір. Мысалы, жүрек болса, ол кардиологқа барады. Нақты қай? Жоқ, оның бәрін біз мен білемін. Мен 10 жыл болды ақ халаттылармен алысып келе жатқаныма. Мен даже бензин құйып ап әкімге де кіргем. Ақ халаттыларға неге қарамайды бізге деп. Мен қызым үшін мен бәріне де барып келе жатырмын. Маған тек қана диагнозы қойып берсе, осы диагнозбен емделетін, осы диагнозбен дәрі алатын. Әйтпесе мен қандай дәрі алатынымды да білмеймін. Сізге диагнозды қойды міне Мәскеу қаласында. Бұлшық етті дистрогликонопатия деп қойды, мутацияны берді. Енді кешіріңіз, осы ажар мына қыста үйде қыстаған жоқ. Осы Астананың сыртында 12 километр жерде старт деген жер бар, мүгедектер жататын жер. Үйде қалмайды бұл, үйде тастауға мен өзімде қорқам. Сол инвалидтердің қасында платный жер, бірақ ол кісілер бұдан ақша алған жоқ. Сол жерде ажар жатты қыстады. Осы жұмысқа шығардың алдында 10 күн бұрын ғана үйге келді. Мен только продуктысын ғана апарып беріп тұрдым ол кісілерге. Ерлан деген кісі, рахмет руководителіне, өзде мүгедек жан ол кісі. Міне, ол жерде де ажардың диагнозымен бір тәте бар екен. Бірақ ол кісі тығыр шықты. Ай, не прямо вот жақсы толықта, а менің қызым неге ет алмайды деймін. Ол кісі қандай ем алып жатқанын сұрадыңыз ба? Дәрігер. Дочам өзі сұрады ол жерде жатқан. Орысша айтсыншы, өзі мен жеткізе алмаймын бұның болезнін. Жоқ, негізі емделе ме екен сонда ол кісі ем алған ба? Айта қойшы, айтуша. Айта ғой. Саман келгенше жеткіз, айта ғой. Нейрохирург мне сказал, что все нервные клетки работают. То есть в тот момент, когда меня машина сбила, может быть, что в голове запрограммирована программа, что тело сейчас отказывается ходить. Это может быть так. Клеткалардың өлгеніне байланысты болып тұр ғой, иә? Осы қол-аяғын нетіп барады. Вес я не могу набрать, потому что мне сказали, что все в голове, нужно работать психоаналитиками. Әсел ханым, естідіңіз ғой, иә? Я не естідім, психосоматика деп аталады. Иә, психосоматика. Бұл баста басталған проблема, ол мәселе, енді ол біз мысалы сау болып отырсақ та бізде де ондай мәселелер болады ғой. Егер де стресс болса, өзіміз білеміз, я адам деген жаңағы салмағын да тастайды, басқа да мәселелер басталады. Енді мен айтарым, өкінішке орай қазір генетикалық аурулардың емі жоқ. Біз бүкіл әйелдерге айтамыз, балалар келеді бізге қаншама. Біз айтамыз, бұл реабилитация және профилактика. Әйел адам жүкті болған кезде оны тоқтатуға болады. Егер де ондай ауруды біз анықтасақ, сол ғана қазіргі таңда емі сол болып тұр. Бүкіл әлем бойынша біз айтамыз, мысалы ақш дейміз, иә, ол жақта қандай медицинасы, япония дейміз, ондай қазір енді өкінішке орай жоқ. Реабилитация өмір бойы. И мен айтарым, ажарға бұл деген енді қабылдау керек шығар бұны. Мысалы сен Мәскеуге бардың, иә, егер де бұл молекулярлы генетикалық зерттеуден өтпесең, сұрақ белгісі болып қала беретін еді. Бірақ Мәскеуде мына жақта жазылып тұр ғой, бұл мутация бар, именно осы генде мутация бар шықты деп. Енді мен ойлаймын, осыны қабылдау керек та, сосын шүкір етіп, білмеймін, басқа да аурулар бар ғой, басқа өмірге келмей жатқан. Басқа жолы жоқ, иә, бұны қабылдаудан басқа жолы жоқ. Қабылдау және емдеу. Басқа мүшеде аурулар шығып жатса, соны бірге алып емдеу. Енді қазіргі таңда сондай болып тұр. Неге тамақ қабылдай алмайды? Мүмкін диетологтармен жұмыс істеу керек. Диетолог, психолог, жаңағы травматолог болсын, ортопед болсын, кардиолог, пульмонолог, басқа қай
дененің басқа мүшесінде шығып жатса, жаңағы мәселелер деп айттым ғой. Анасына да ауырмайды, біз оп-онда академия. Енді мен мамасында түсінемін мысалы. Біз деген қаншама ата-аналармен жұмыс істейміз. Олар бұндай диагнозды қабылдағысы келмейді. Енді бұл генетикалық ауру приговор деп айтылады ғой енді. Бұл кісілерде енді о бастан болмаған ғой енді. Жаңағы көлік оқиғасынан. О бастан болмаған, мен ойлаймын, сол 9 жасында болды ғой жаңағы, иә, авария. Ол бір итерді деп ойлаймын да, жаңағы бір толчок болды соны болмауға. Ол деген кішкентай нәрестелерде болуы мүмкін, жаңағы 9-10 жаста шығу мүмкін, сосын 70 жасқа келген адамдар бірінші рет ауруы мүмкін. Ол дененің, білмеймін, өзінің... Ол түсініксіз деп айтып отырсыз ғой, сонда мынау мимен баспен байланысты ма бәрі сонда? Мимен баспен байланысты, гендермен байланысты. Алдын ала деген, ол деген бала туылмай тұрып, әйел адамды зерттеп, солай алдын алады қазір. Бізде медицинада. Түсінікті, енді көп бәрімізде жүкті кезде генетикаға барамыз ғой, міндетті тексерістен өтеміз. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, тілдессек. Алло. Алло. Алло, сәлеметсіз. Иә. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Қандай сауал, пікіріңіз бар? Қазақстан облысынан хабарласып тұрмын. Ажарға тек қана жақсылық тілеймін деген. Врачтың айтқандарын тыңдамай, тек қана Аллаға сенсін. Тек қана шипа Алладан деп ойлаймын. Бұл кісіге сіз алға тек қана берілме қиындыққа деп айтқыңыз келіп тұр. Тек қана алға, мамасы молодец. Тек қана қолдайын деп едім. И врачтардың айтқан, енді дұрыс жағы да бар шығар, бірақ негізі сенбеген дұрыс деп ойлаймын. Сенсін, жақсы болады. Аллаға, Алладан сұрасын. Тек қана Алладан шипа бар нәрсеге. Врачтар жақсы болады, анау мынау деп айтқанға қорқатын сияқты бәрі ауруда. Тек қана жаман жағын айтады да ол кісілер. Енді бұл жерде жоқ, ештеңе болмайды, осымен болды, емделмеңіздер деп айтып тұрған жоқ қой дәрігер. Емделу керек, қай жер мазаласа. Оған келтіріп отыр, мамасының да көңіл күйі түсіп отыр да. Түспейді мамасы, ондай-ондай сөздерге көңіл күйі түсетін адам емес. Айтып тұр ғой, 10 жыл бойы осы аурумен күресіп келе жатырмын деп. Рахмет сізге, хабарласып, қолдау білдіріп жатырсыз. Үлкен алғысымды білдіремін. Иә, сіздің Ажардан басқа үш ұлыңыз бар екен. Үш ұлым бар. Олардың жағдайлары қалай? Олардың жағдайы жақсы. Үлкенім 23 жаста. Жұмыс істейді осы жақта. Ажардың ағасы ғой, иә? Ағасы, соның қолына келген ғой. Одан кейін 78-ші мектепте оқиды, Руслан деген ұлым бар, 12 жаста. Одан 8 айлық Айбек деген ұлым бар. Бәрінің денсаулығы жақсы. Денсаулығы Аллаға шүкір жақсы. Осы негізі Ажардың басына түскеннен кейін тексерістен өткізіп көрмедіңіз бе қалған балаларды? Жаңағы айтып жатыр ғой, тұқым қуалаушылық болуы мүмкін. Тексерттім, ұлдарым жақсы. Бәрінде дұрыс. Бәрі жақсы. Қаншалықты қолдау бар Ажарға? Ағаларының, ағасының інілері жақсы қолдайтын шығар? Әрине. Көмектесіп. Ажардың айтқаны бәрімізге закон үйде. Дұрыс тыңдау керек қой үйде. Қыз деген жанашыр ғой. Жанашыр. Біздің Ажарға дайындаған кішігірім сыйапатымыз бар, сыйымыз. Ажар белгілі бір жомартжан. Алланың разылығы үшін деп атын атауды жөн көрмеді. Көбіміз бізде жауындатып, мынау берді, мен бердім деп айтып жатамыз ғой. Бірақ ол кісі атын атамаңыздар, бұл Алланың разылығы үшін деп Ажар өзі қоспаған ашеді екен, басқа дама қабылдамайды екен. Сондықтан екі ай болсын, қоспасын. Ал рахмет сізге. Денсаулығына сәл де болса менің тигізген көмегім болсын деп берді Ажар. Ажар өзінің кітабын жазып, оны әлеуметтік желі арқылы сатып, солай да дәрісіне ақшасын тауып жүрген және сонысымен қоймай кітабын сатып, жұмысын істеп, сізге барынша көмек, қолдау көрсетіп жүрген жан ғой. Ешқандай ауыртпағын түсіргісі келмейтіні көрініп ақ тұр. Көзі мөлдіреп, жанарында от бар. Сондықтан енді сіздің де қолдауыңыз қашанда керек. Ажарға барынша күресіп, жақсы нәтижелермен бізбен бөлісе беріңіздер. Бұл әлеуметтік желілерге салып, сатуға бізде жәрдемдесейік, иә? Сіздің де Ардақ ханым, көп оқырмандарыңыз бар ғой. Көмектесіп, жаңағыдай сатып, бұл далаға кететін ақша емес, Ажарға емне кететін ақша. Қолдау көрсетеміз ғой. Әрине.
жалпы көл көп тікірсе көл болады деп жатады ғой. Сондықтан Ажар, сен тамақ ішуге тырыс. Анаң тамақ дайындаймын деп жатыр ғой таңғы 4-те тұрып. Ананың қолынан шыққан дәм ешкім дайындай алмайды, иә? Жеуге тырыссаңшы, сенің бар мәселең басыңда болып тұрған сияқты ғой. Нені армандайды? Арманы қандай? Айта ғой өзің. Қазақша айтшы. Дауысың сондай нәзік. Кім болғың келеді? Бір ауыз сөзбен. Психолог. Психолог. Иә, өзім сияқты жандарға көмектескім келеді. Өйткені өзім кішкентай кезімде 2-3 рет өзіме қол жұмсағым келді. Сол кездегі Ник Вуйчичтің кітабы ғана көмектесті, да. Сондықтан өзім өмір баянын жазып, кітабын жазып, солай көмектескім келеді өзім сияқты жандарға. Иә. Психолог болып өзім сияқты жандарға көмектескім келеді деді. Көмектесесің. Себебі сен алғашқы қадамды жасадың, кітабым бар, және оның жалғасын күтеміз. Рахмет. Ниет бізден, амал сізден болсын.